нәтижелікке жетудің тағы бір жолын көрсетейін, бірақ ондайды қолданбаңдар. 100%, 100% гарантия беремін. 1 миллиард 150 миллион доллар таза пайда таптым. Бесінші ережесі ол міндетті түрде команда болу. Ах, Мейірбек, мынандай екен ғой. Бәсе. Көбейтуден бұрын бірінші бар энергияңды сақтап қалуың керек. Қажетті емес, маңызды емес жұмыстардан айырылу керек. Тағы бір вертолет алдым, ол хозяйственный вертолет, тамақта сидамын. Патриотизм ол бизнестің жауы. Бәрін есептегенде 200 миллион доллар. Құрмандар, не деген бақыты деймін да? Тек қана енді Марғұн ағаң көбінесе қазақ жастарына емес, ТМД-ды. Осы оқын енді ТМД-ның мойындатқан Скриптонит болды, Сабуров болды мысалы да. Енді кәсіпке, шоу-бизнес саласы болды ғой енді. Енді қазіргі таңда бизнестің именно мойындатқан бизнес саласындағы Марғұн аға. Қош келдіңіз аға. Рахмет, бүгін келіп қабыл алғаныңызға. Өйткені көбінесе оқырмандардың ең бірінші көп қоятын сұрақ сол ғой. Марғұлан Сейсенбайды шақырыңдаршы, Марғұлан Сейсенбайды шақырыңдаршы. Ең көп комментарий Марғұлан Сейсенбайды шақырыңыздаршы деген комментарийге ең көп лайк солар алады. Еще мынандай бар ғой. Марғұлан Сейсенбай келсін десеңдер лайк басыңдар дейді ғой. Именно солар көп жинайды. В общем, сіздің арқаңызда олар лайк жинайды ғой. Рахмет, рахмет. Аға, енді қараңыз, сіз қазір жасыңыз анау ердің жасы 250 дегенде 150-ді асып кетіп бара жатырсыз. Өткенде бір сұхбаттарды көрдім, кезіндегі жастар, сіз енді бизнесте активті болып жүрген кезде, қазір большой инвесторсыз ғой, сол кезде айтатын, Марғұлан ағаға біз қарап қызығатынбыз дейді. Ол кісі келіп, охранамен келіп, Батынай болатын еді де. Кешегі кім? Руслан Берден. Руслан Берден ағамыздың жаңағы сұхбатында айтып жатыр Әлібек, семинарда жұмыс істегенмін дейді де. Сол кезде Марғұлан ағаларды көретінбіз, ана кісілерге қарап қызығатынбыз, жаңағы мықты-мықты көліктермен жүретін, охранамен жүретін дейді. Жоқ, сұрақ мынауда, сіз қазіргі бұл ойыңыз, вообще в целом жай өмір сүру керек деген ойыңыз, бұл осы жасыңызға келген нәрсе ма? Өйткені сіз кезінде кәдімгідей енді бір адамның осы қазір 50 жас болса, сіз 3-4 адамның сүретін өмірінің нәтижесін алдыңыз ғой дегенім ғой. То есть бұл қазіргі айтылатын әңгіме или жастарға да жақсы принцип па осы? Әр адамның өз өмірінің кезеңдері болады. Сондықтан біріншіден әрине кез келген істеген нәрсені істесең, өзіңмен бірге жүріп жатқан адамдардың алдыңғы қатарында болуың керек. Ол енді шарт, өйткені алдыңғы қатарда болмасаң, сен бәсекелестікте жеңіліп отырсаң, ылғи онда әрине ешқандай сен өмірден қанағат ала алмайсың. Істеген нәрсені бір жолда белді буып мықтап тұрып істеу керек істегеннен кейін. Егер бизнесмен болам десең, мықтап бизнесмен бол. Сосын ол сатта өтеді өмірдің, ол сатта өтеді. Келесі сатқа келесің. Сөйтіп-сөйтіп менің жалпы мына өмір бойы кезінде миллиардер болғанда да яхта да алдым, самолет болды, 3 вертолет болды, неше түрлі машина болды. Мынау менің артымда мына Гелендеваген деген өте скромный өмір сүрдім дейсіз ғой. Асықпай. Гелендеваген деген джиптер менде 2 джип сопровождение болып жүрді. Иә. Охранамен. Ол охранниктерге отыратын машина болатын Гелендеваген менде. Сондықтан оның бәрін көрдік. Енді мен барлық істеген нәрселерімді тиянақты істеуге тырыстым да, және барлық істеген нәрселермен тиімділікті көздегеннен кейін максималды түрде нәтиже алғым келді. Ал енді қазір осы жасқа келгеннен кейін енді мен өмірден қанағатты көбірек не мына жалғыз болғандықтан, көп ойланғандықтан, жаңа зерттеу жасағандықтан содан көбірек әсер аламын да, қанағат аламын. Сондықтан қазіргі мына жүгірісті тоқтатқым келіп отырды. Ол бірақ осы өмірдің кезеңі. То есть 50 жастан кейінгі болатын әңгіме деп айта аласыз ба? Или ол 30 жаста, 20 жаста адамға да оқи ма? Мәселе жаста емес. Мәселе мына қараңыз, мына адамның хронологиялық жасы бір бөлек, адамның жалпы контенті, өмірінің контенті бір бөлек деуге болады. Контент дейінші. Өйткені мысалы мен қазір 55-темін ғой енді, бір далаға кетіп бір 5 жыл, 10 жыл тұрамын ба білеймін, мүмкін тағдыр айтып келермін. Бұл өмір деген спираль сияқты ғой. Қазір мысалы менің ішкі талпынысым ол бұрынғы мына қой баққан кезімдегіндей сондай неге өмірдің сондай ағысына жету. Асықпай, ештеңеге асықпай, сондай сабырлы, салиқалы,
сондай өмір сүргім келеді да. А ол қаншаға жететінін мен білмеймін. Бәлкі 2 жылдан кейін мына ішім қайнап бірдеңе істеп кеткім келеді шығар. Сондықтан мен оны көздеп атқан да жоқпын және бұл басқа адамдарға тәжірибе ретінде, мысал ретінде болады деп айта алмаймын. Әр адамның ішкі рухы бөлек. Өз жолым дейсіз ғой. Бұл жерде былай ғой, орыстарда бір жақсы мақал бар дейді. Парня из деревни вытащить можно, деревню из парня вытащить невозможно. Сол сияқты мен қазақ жігітті ауылдан алып шығу болады дейді, бірақ қазақтың ішіндегі ауылды алып шыға алмайсың деген сол ғой. Сол мағына ғой, менікі де сол қазір жерге қарай, ауылға қарай тартып отыр. Сондықтан бұл өмірдің бір саты деп ойлаймын. Ол немен бітетінін мен өзім де білмей отырмын. Мысалы, былтыр егер алатын болсақ, былтыр жыл мысалы мен ең бір қарқынды жылдардың бірі болды, өйткені саясат болды, Украина болды, Украинаның басшыларымен араластым, Қырғызстан болды, Өзбекстан жақында болды, бірақ оның алдында Қырғызстан болды, оның алдында Беларусия болды. Вообще сөйтіп біз көп жүріс көп болды, кездесу көп болды, сондай өте қарқынды, сондай өте тығыз өмір болды. Ал қазір басқаша өмірге тартып отырмын. Жоқ, Марғұлан ағадан байқайтыным, ана ішкі, ана карпадан дейді, осы моментте болушы, ішкі сезіммен и мынау өмірден үшкетпеу, жаңағы эффективность деген нәрсе мықты байластыра алғанда, ана бір кейбір адамдар болады, аскет болып қуып кетеді өмірден кетіп. Или кейбір адамдар болады, өмірге қатты беріледі да, мына ішкі комфортты ұмытып кетеді ше, бизнес. Жоқ, мәселе былай ғой, егер сен өміріңде бар көздейтінің өз бақытың болса, ішкі сезім, онда ең басты мақсат сол. Егер сол бақыт саған бағыт көрсетіп отырса, сонымен жүрген дұрыс. Мен қазір мен мысалы жалғыз болғанымды немесе далада жүрген бақытты сезінемін. Ал кезінде мысалы былтыр көп араласып, лауазымды адамдармен кездесіп, жаңа бизнесмендер, жаңа связьдар құрып, жаңа проекттерді талдау маған қызық болатын. Ол кезде мен сондай бақытты болып сезіндім. Әрдайым сол бақытты сезіну керек, әрдайым. Сол ең біз бірінші мақсат ол. Мен жалпы өмірде мынандай мақсат қоймаймын, мынандай бір дәрежеге жету немесе осындай ақша табу деген мақсат қоймаймын. Менің бар мақсатым, бірінші ең үлкен мақсатым ол миссиям, ол бақытты өмір сүру. Екінші мен көздейтінім әрдайым тиімді болу. Не істесең де тиімді бол, бітті. Осы екі нәрсе, егер бақытты көздесең, онда сен тек қана өзіңнің сүйетін ісіңмен айналысасың. Сүйетін ісімен айналысып, егер тиімді түрде оны істесең, бітті. Ақша да келеді, бәрі де келеді. Бірақ аға қараңыз, осы енді сіздің сізбен бірге аралап жүргенімізге 3 жылдай болды. Мен осы принцип қатты ұнайтын маған ше. Бірақ кейде мен өйстіп енді әр нәрсені өзгереді ғой. Менде ресторанмен айналыстым, киноны саттым, онлайн неге болды, кітап болды, кейін офлайнға ауыстық. Өйстіп ауыса бергенде енді ішіндегі сезімдерім де ауысады ғой. Бірақ кейде былай қабылдап қалады да, бірақ типа нестабильный, типа өзгере береді. Сондай бір сынға мен ұшырадым да. Өйткені сырттан қарасаң, бірақ ішінде сен окей, ішінде бір әдемі, бір бақытты сезім жүресің да, бірақ сырттан келіп, мынау конкретно емес, сіз ешкім былайсың, туда суда ауысып жүре бересің деп айтады. Бұған қалай? Бұл жерде былай ғой, көп адамдар мысалы бір фирма құрады да, сол фирманың бір бастаған ісімен айналыса береді. А бірақ фирма өзгермейді, ол адам құбылыста ғой, адам өзгереді, адамның мінезі өзгереді, жасы келеді, ол жа айналысқысы келмейді. Сол бір кездерде ол өз байқамай қалады, ол сол фирманың құлы болып шыға келеді. Сол фирманың, сол бизнесінің құлы болып шыға келеді. Ал енді оның құлы болғанша, немесе кейде мысалы фирма емес, бір адам бір тәсілмен айналысады да, сонымен айналысып келеді да, айналысып келеді, уже бір деңгейге жеткеннен кейін әрі қарай оған қызық емес, бірақ басқа адамдар не ойлап қалады деп бастаған нәрсесін тастамайды. Ол сол жұмыстың құлы болып кетеді. Сондықтан бұл жерде былай ғой, менің жалпы бұл өмірге көзқарасым адам деген мына серфинг деген дейді ғой, толқынмен жүретін. Сондай болу керек. Адам деген жеңіл болу керек. Әрдайым өзгеріп тұру керек. Мына заманға сай, уақытқа сай. Қазақтың мақалы бар ғой, заманның бірдеңе болса қасқыр болып шап, бірдеңе болса түлкі болып. Заманың түлкі болса не болып шал дейді? Таз болып шал дейді. Иә. Сол сияқты өзгеріп отыру керек. Әрине, моральдық принциптер деген болады. Моральдық принциптер деген ол кәдімгі мынау арна ғой. Сен арнадан кетпеуің керек. Бірақ арнаның ішінде істеген істеріңді өзгертіп отыруың керек. Өйткені бұл өмірде саған берілген ешқандай кәсіп жоқ.
өмір бақиге берілген, немесе міндет борыш жоқ, сен осыны өмір бақи осыны істеуің керек деген жоқ. Адам өзінің мамандығын ауыстыруға бас бостандығы бар, тәуекел. Мамандығын ауыстырса да, кәсіпорнын ауыстырса да, не ауыстырса да, бірақ бұл өмірде сен бақытты болсаң, бітті, онда шаруаң бітті деген сөз. Аға, мынандай нәрсе, энергия кетіп қалады, энергия болмаса түгіңді істей алмай қаласың. Өткенде бізде мынандай спор болды да жігіттердің арасында. Енді бастап жатқан кәсіпкерлер бар. Енді жаңағыдай студенттер жұмыс жолына, еңбек жолына енді түскендер бар да. Сол моментте көбінесе сүйікті істі таңдаған дұрыс па, әлде бірінші жаңағыдай ақша табатын іске барған дұрыс па? Ақшаң жоқ деп ойлайды. Табысың жоқ қатты. Иә. Енді бастап жатқан кезде ше. Бұл жерде маған да ондай сұрақтар келеді. Бұл жерде екі нәрсе ғой. Біріншіден қараңыз, мен айтамын ғой, мына гигиеникалық жетістікке жету керек, деңгейге. Базовый. Енді ішетін асың, киінетін киімің дұрыс болу, сондай деңгейге жету үшін. Сонда жастар сұрайды, бірінші соған ақша тауып, сосын сүйікті жұмысын іздеген дұрыс па? Жоқ, мен айтамын. Бұл жерде бұл не емес қой, сүйікті жұмыс деген ол Rolls-Royce Mercedes сияқты емес. Бірінші ана Toyota Camry-ді алып, сосын оған ақша жеткеннен кейін Mercedes алып. Мәселе онда емес қой. Сүйікті жұмыс табудың мәні ол сенің тиімділігіңді, эффективностьті көтеру деген сөз. Әрине сен былай да істеуіңе болады. Бірінші бір жұмыс істеп, кішкене ақша тауып, сосын сүйікті жұмыс істеуіңе. Бірақ басынан бастап сен сүйікті жұмысыңмен айналсаң, сен сол ақшаны екі есе, үш есе оңайырақ табасың. Саған жеңіл беріледі. Бірақ өйткені... уақыт ұзақ болуы мүмкін ғой. Мысалы үшін қараңызшы, бір адам айталық, мысалы үшін әнші, иә, болмаса ютубер, мысалы айталық, ол аудитория жинау керек, оған бір 2-3 жылдан кейін барып айталық, ол только өзінің қалаған сомасын 200 мың теңге табады мысалы үшін. Бірақ ол қазір Glovo-ға, болмаса Яндексте таксист болатын болса, ол ақшаны сразу табады. Мысалы үшін 3 жыл күтпейді. Осы жерде не болады? Ондай болады, ондай гэп дейміз, енді ағылшынша айтқанда. Уақыт сәйкес келмейді, мына жерде әлі мынау табыс көзі болған жоқ, сен мына басқа бірге жұмыс істеуің керек. Ол әрине бір жаңағы өсудің бір саты. Бір бақытты адамдар, сәті бар адамдар, олар бірден тауып алады, өзінің сүйікті жұмысын тауып алады, сонымен кетсе олардың тиімділігі керемет болады. Ал кейбір адамдар сүйікті жұмысын біліп отырса, одан ақша табу көзін әлі жасай алмады да, сондықтан мына жұмыспен айналысуға мәжбүр болады. Әрине істеу керек. Істеу керек, деңгейге жету керек, ондай өйткені. Бірақ кез келген қандай жұмыспен айналыссаң да жұмысыңа мән беру керек. Мән бергенде смысл дейді ғой. Мағына беру керек. Мағына беру керек, өйткені мәселе тиімділік неден бастады? Мынау миссия деймін ғой, мен миссия туралы көп айтамын. Миссия деген мына сенің өміріңнің мағынасы. Сен бұл өмірге не үшін келдің деген сұраққа жауап қой. Егер сен ертерек сол сұраққа жауап берсең, онда барлық сенің әрекеттерің тиімді болады өмір бақи. Сен мынандай зигзаг болмайды да. Ал егер мысалы оған жауап бере алмасаң, онда бір күні мынаумен айналысасың, сосын мынаумен өмір бақи бір бақытыңды іздеп қуып жүрген бір жаңағы жалған дүниені қуып жүрген адам боласың. Сондықтан неғұрлым ертерек тапсаң, соғұрлым сен тезірек тиімді болып бақытты боласың. Ал енді бұл жерде былай. Кейде мысалы маған үлкен кісілер жазады, 60-тан асқан, 65-тен асқан бір кісі жазады маған. Айтады, менің жасым келіп қалды, мен миссия іздейтін уақытым жоқ дейді. Мен бітті уже, қандай миссия, бірақ бақытты болғым келеді. Мен айтам, ол үшін қазіргі күнде істеп жатқан жұмысыңызға мағына беріңіз. Мағына. Мен бір айтатын бір притча бар, притча енді история. Әңгіме, иә. Сол мысалы бір күні бір ақсақал өзінің шәкіртімен жөнінде мешіттің жанында өтіп бара жатты. Сонда өтіп бара жатса құрылысшылар ремонт жасап жатыр екен жаңағы мешіт. Сосын біреуден сұрапты, сен немен айналыспасың десе, ол айтты, мен мына цемент тасып жүрмін, мына жерге штукатурка жасап жатырмын, анау. Сосын өтіп бара жатса мынау дворник бар ғой, сыпыратын нені тазалайтын, жолын тазалайтын. Содан сұрапты, сен жұмысың неде десе, ол айтады, мен Аллаға жол ашып беріп отырмын дейді. Енді орысшасы я чишу дорогу к храму, қазақшасы примерно Аллаға жол ашып беріп, Аллаға емес, Аллаға баратын жолды ашып беріп отырмын. Алланың үйіне. Үйіне баратын жолды ашып беріп отырмын. Сонда көріп отырсың ба, былай күнделікті былай көзқараспен қарасаң, ол жай сыпырғышпен дворник тазалап отырған. Бірақ көріп отырсыз ба, қандай мән беріп отыр, мағына беріп отыр өзінің жұмысына.
Адам өзінің жұмысына мағына бергенде ол басқаша көзқараспен қарайды ана. Өйткені жай дворник ол жай сыпыра салады, а бұл жоқ, ана әрбір мына бордюр мен жолдың арасында мына іргесі бар ғой, соған дейін тазалап, әп-әдемі қып тазалап, сондай өзінің жұмысына сондай қарай, көзқарасы сондай болады да, үлкен ықыласпен қарайды жұмысына. Сонда ол егер жұмысына үлкен ықылас бөліп қараса, оның жұмысы қандай болады? Сапалы болады. Ал сапалы жұмысы болғаннан кейін әрине оны басшысы жұмысын көреді, көбірек ақшасын төлейді, сөйтіп-сөйтіп бәрекет келе бастайды да, келе бастайды. Бұл жерде сосын көптеген мысалы жастардың, мен байқағаным, жастар негізі дұрыс сұрақты қоя алмайды. Мысалы көбісі маған айтады, мысалы мына жетістікке жету жолдары қандай, қалай жетістікке жетуге болады дейді, сондай. Сонда оны мен көп адамдарға, мысалы өткен жолы неде бір завтракта неткем сөйлегем орыстардың бизнесмендерін, мен айттым, сендер өз-өздеріңді естіп отырсыңдар ма дейм. Сендер жетістікке жету жолын сұрап отқан жоқсыңдар. Жетістікке жету жол миллион, көп. Сендердің дұрыс сұрақ жауап беріңдер сөйтіп. Сонда дұрыс сұрақ жауап бер, дұрыс сұрақ қойылмады. Дұрыс сұрақ қойылмады. Сонда мен айттым, сендердің дұрыс нақты сұрақтарыңды айтайын ба? Сендердің сұрақтарың былай. Марлан, бізге жетістікке тез жету жолын көрсетіңіз. Тез дейді ғой. Сендер көздеп отқандарың жетістік емес, көздеп отқандарың тез. Срочно дейді. Срочно. Өйткені жетістікке жету жолын сұрасаңдар, онда көп қой. Интернет толы, коучтар көп. Бірақ сендерге ол ұнамайды ғой. Неге ұнамайды? Өйткені сендер тез жеткілерің келеді. И сондықтан сендер бір коучтан екінші коучқа жүгіресіңдер, өйткені мүмкін мынау бір тәсіл айтып қалар, мынау бір амалын айтып қалар, үйтер-бүйтер деп. Сондықтан мына жастардың проблемасы, мына мысалы байлар мен кедейлердің арасындағы мысалы, мына байлардың көбісі бай болу себебі олар өзінің сүйікті жұмысымен айналысады. Ал мына кедейлер көбінесе сүйікті жұмысын іздемейді, олар тәсіл, амал, тез техникаға құрал, сондай сол бір құпия сондайлар іздейді да, бірдеңені тауып алсам, тез істеп кетсем, тез жетсем екен деп. Ал ол исламға қарсы келетін нәрсе, қарама қайшы. Өйткені исламда тікелей айтылған ғой, бәрәкатты мен сабырға беремін деп. Сабырлық деген ол бәрәкаттың бастамасы. Егер сабыр сақтасаң, ол сабырлық өзі екі нәрседен тұрады. Бірінші сабырлық ол күту білу, асықпау. Екінші ол төзімділік, шыдамдық. Бір құлағаннан тұрып кету, ары қарай сол сияқты ғой. Сондықтан мен жастарға айтам, сендер сұрақты дұрыс қойыңдар. Егер сендердің сұрақтарын мен қазір дұрыс сұраққа аударсам, онда сендердің сұрақтарын Марланаға мына жетістікке қалай тез жете алсақ деген сұрақ. Ал оған менің жауабым жоқ. Иә, кешіріңдер. Иә. Өйткені жетістікке жету жолын мен айтып беремін, ол миллион жол. Бірақ қараңыз, жетістікке жету жолдар көп. Бірақ жетістікке жетпеу жолдары санаулы. Қал жетістікке жету жолдары миллион. Миллион. Иә. Жетістікке жетпеу жолдары санау. Сонда жетістікке жетпеу жолын қарастыру керек қой. Жоқ, жетпеу. Иә. Ең бірінші жетістікке жету жолдарын зерттемеу керек. Жетістікке жетелемейтін жолдарды қашу керек. Иә, қашу керек. Содан қашу керек. Бұл жерде гректердің бір данышпан тәсілі бар, via negativa деген. Керісінше ойлау. Жетістікке не апармайды деген нәрсені содан қашу керек. А қалғандарын бәрі егер мысалы егер жалпы айтатын болсақ, егер сен сүйікті ісіңмен айналыссаң, сүйікті ісің және жетістікке апармайтын жолдарды білсең, осы екі нәрсе былай жетеді. Болды. Неге? Стратегия. Басқа ештеңе жоқ. Өйткені сен су ішкің келгенде су табу амалын табасың. Біреуден сұрап ішесің, біреуден тартып алып ішесің, жүгіріп колонкаға барып келесің, сатып алып ішесің, сатып аласың, анау су, анау не полотенцені сығып аласың, әйтеуір бір амалын табасың. Сондықтан орыстарда бір жақсы не бар, бір философта айтылған. Егер дейді, адамда мынандай сұраққа жауап болса дейді, зачем, не үшін деген, онда қалай деген сұраққа ол жауабын өзі табады. Дұрыс сұрақ жауапты жауап. Не үшін деген сұраққа жауап болса, онда қалай деген сұраққа жауапты өздерің анықтап аласыңдар. Проблема жастардың көбісі
қалай деген сұраққа жауап іздейді да, қалай, тәсіл іздейді, құрал іздейді, әдіс іздейді, құпия іздейді, сол сияқты ғой. А не үшін деген сұраққа жауап бермейді. Сондықтан жаңағы сүйікті жұмыс деген миссия деген, ол не үшін, ол немесе жұмысыңа мағына бер дегенде, ол кез келген жұмыстан адам мағына таба алады. Кез келген, мысалы, сен кез келген айтақ, шопыр болып жүргеннің өзінде шопыр болып сезінбе. Мысалы, мына кедей адамдардың көбісі өзінің қазіргі жағдайын ойлайды. Өсетін бала ол өзінің кім болатынын ойлайды. Ұзаққа қарай алады ғой. Иә, кім болатын? Қазіргі жағдайына қарамайды. Ана шалбары жыртық екен, дұрыс асына ақша жетпейді неткен, оған зейіні ондай емес, зейіні қандай, ол қандай болатынында. Менде қазір не жоқ емес, менде не болады, иә, не болады, мен кім болады деген сөз. Менде қазір не бар емес, менде не болады. Мен кім емес, мен кім болам деген мәселе сонда. Біздің ата-бабаларымыз жерді білектің күшімен, найзаның күшімен десе, мен қазіргі заманда айтам, ол ақылдың күшімен, зейіннің күшімен өмір сүретін не заман қазір. Ақыл мен зейін, осы екі ақ нәрсе қазір. Зейін фокус, иә, шұп, не болсын, иә? Зейін деген фокус, внимание, внимание. Өйткені қазіргі әлеуметтік желілерді алсаң, олардың барлығын істейтін олар сендердің зейіндеріңді аулау. Өйткені қазіргі экономиканы қарасаңдар, бұрын былай болатын. Сен бір тауар шығарасың, егер сол тауар шығаратын зауыттың иесі болсаң, сенің өмірің уже бітті. Сен өмірің біткенше кайфовать етіп жүресің. Болды, сен тауар шығаратын зауыттың иесі. Қазір ондай емес. Мына келе жатқан заман былай. Бірінші адамның зейінін қағып алу керек. Бірінші адамның зейінін қағып алу керек. Ол бір. Екінші, ол адамның зейінін ұстап алу керек, ұстап тұру керек. Ұстап тұра ала білу керек. Үшінші, ол адамға өзіңнің ақпаратыңды сата білу керек. Ол ақпарат үш нәрседен тұрады. Сенің тауарың туралы ақпарат және оның құндылығы. Сенің тауарыңды қалай қолдану керектігі. Үшінші, сенің тауарыңды қалай сатуға болатын. Осы ақпарат сатқаннан кейін барып, сосын барып сен тауарыңды сата аласың. Сондықтан тауар сату қазір зейіннен басталады. Өйткені қазір маркетингті әдемі түсіндіріп бердіңіз ғой. Жоқ, қазір байқасаңдар, жастардың көбісі қазір интернеттен бәрі заказ беріп алады ғой. Бұрынғыдай біз сияқты дүкенде жүріп, бәрін шұбыдетіп нететін заман жоқ. Қазір бәрі экраннан алғаннан кейін ол бірінші зейін. Ал енді мысалы қазір егер сіздер көбісі ойлайды, особенно мына офлайн зауыттың нелері, қазір мен сайт ашам, бәрі керемет болады. Мен айтамын, сайт ашқанмен оған трафик кім алып келеді? Оған Марғана кәдімгідей интернет маркетолог болып отырсың кәдімгі. Жоқ, мен оны білмеймін ғой, мен жай өзім логикалық тұрдым. Жоқ, оған трафик керек. Ол трафик әкелу үшін оған контент керек. Өйткені оны қызықтыра білу керек. Иә, қызықтыра білу керек. Оның зейін ұстап алу керек. Сондықтан зейіннен басталады бәрі. Қазір барлық экономика ол зейіннен басталады да. Мысалы айталық, сен мысалы Шомбай университет, иә? Сенің конкуренттерің, сендердің конкуренттерің кім мысалы? Сендердің конкуренттерің мына Аяз Шабудинов емес, Курсер емес. Сендердің конкуренттерің Netflix. Өйткені YouTube. 24 сағаттың ішінде адамның зейіні 12 сағат дейік. Сол 12 сағаттың ішінде Netflix бар, ішінде Қуаныш Шомбай бар, ішінде басқа Instagram бар. Instagram. Сондықтан сен олармен неде бәсекелесесің. Сен басқа Аяз Шабудинов басқалармен емес, Курсерім емес. Сондықтан қазіргі бәсекелестік басқаша қаралады. Ол бір салада істеген кәсіпорындар емес. Мысалы, егер бұрын былай болатын, егер мен білім беру саласында жұмыс істесем, онда менің конкуренттім мынау онлайн Курсер, Udemy, Аяз Шабудинов, тағы біреулер солай. Қазіргі экономика ондай емес қой. Зейінді ұстап қалатын контент үшін қазір таласы сол кезде, сол кім жақсы алады сол? Асылы қазір барлық тайталасын бәрі осы зейін үшін. Ал зейін үшін ол уже тек қана білім беру саласы емес, оның ішінде бәрі бар, кино да бар. Қараңыз, зейін назар дейді ғой, ең бірінші өзіне, мен кімде бұны айтамыз, ең бірінші назар аударту керек қой, зейін істеу үшін өзіне, назар аудартың дейік. Назар аудартқаннан кейін бұл жерде екі түрлі нәрсе болады, біреу елі сені қабылдайды, или сені сынайды. Жүрде ше, өйткені мысалы бізде таргетке реклама жібереміз, өте жақсы мысалы охват алады, бірақ астында жаман комментарийлер де болады да. Осы жерде ол қиналады, то есть көп адамдар не үшін внимание деп өзін ұстағысы келмейді,
Өйткені вниманияны былай позитив болса, красавчик деп айтса, оған дайын, а бірақ сынға дайын емес болады. Жоқ, мәселе былай. Бұл жерде былай, зейінді ұстап алу үшін тек қана эмоциямен жұмыс істеу керек. Кез келген адамның зейінін қағып алу үшін эмоцияны сразу авария, төңкеріс, бірдеңе, бір эмоция, адамның эмоциясын шығаратын не ақпарат жариялау керек, не сурет, не текст, адамның эмоциясын туғызатын. Ол бір. Екінші, сен эмоцияны туғыздың, 100 адам өзінің зейінін аударды саған, мысалы, назарын аударды, сен парашаңа келді. Келгеннен кейін сол 100 адамның ішінде 40 адамы хейтер болады. Міндетті түрде, ол статистика, ондылармен күресіп керек жоқ. Сен аласында 40 адамдарды банға жібересің. Өйткені ол сенің аудиторияң емес. Сен 100% адамға ұнай алмайсың, не жазсаң да, не істесең де. Ол табиғаттың заңы. Сондықтан ондай адамдармен жұмыс істемеу керек те, мүлдем ол тиімсіз. Ол адамдарды дос қылу, ол адамдардың несін көңілін табу деген сөз болмау керек. Ол тиімділік. Энергияң бәрін алып қояды, иә? Қайсы жақты кесіптесің, кесіптесің, сен менікі емессің, сен басқа ана аязға бар, курсерға бар, басқа жерде, сен менікі емессің, аддыхай. Міне, менікі мынау. И өз аудиториямен ғана жұмыс істеуің керек. Сондықтан мына хейтерлер пайда болғанда олармен жұмыс істемеу керек мүлдем. Олар өйткені оларды айналдыруға тырыспау, көп энергияң кетеді, күш қуатың кетеді, эмоционалдық энергияң кетеді. Сондықтан мен айтып отқандай мәселе бұнда былай ғой, жастардың көбісі сабыры жоқ, жастар асығады да тезірек жетістікке жеткісі келеді. Ал енді мысалы жалпы мына жетістік жолындағы қандай, менен тағы бір сұрайды, сонда да дейді Марлана, айтып беріңдерші. Окей, мен айтамын, енді тез жылдам жағын айта алмаймын, бірақ жалпы мен тапқан 4 нәрсем бар ережем бұлай жетістікке жету үшін. Бірінші ол әрекет саны. Әрекет санын көбейту керек. Неге? Өйткені мені қараңыздар, бұл өмірде кездейсоқтық деген бар. Случайность дейді ғой, кездейсоқтық, иә? Адам неғұрлым жақын адамға жақын нәрселер кездейсоқ болады. Мысалы, мен мысал келтірейін. Егер мен бір пост жазайыншы, пост жазам, ол постының жақсы жаман болатынын мен білмеймін. Қанша лайк болатынын мен білмеймін. Қанша коммент болатынын мен білмеймін. Солай ғой. Ол жазбастан бұрын 100% кездейсоқтық. 100% емес, енді 70-80% кездейсоқтық. Білмеймін, аудиторияға ұнай ма, ұнамайтын. Солай ғой. Кездейсоқтық пен басқару мүмкін емес кездейсоқтықты. Сондықтан бұл кездейсоқтықты жеңу үшін не істеу керек? Ол үшін сен үлкен цифрлардың заңын өзіңе неңе алып алуың керек, қолдануың керек. Өз ұпайыңа, өзіңе қарай. Немесе статистикалық заңдарды. Аналитиканы. Ол үшін, жоқ, аналитика емес. Ол үшін сен күнделікті түрде пост жазып отыруың керек. Ана рабочий механизм табу үшін егер сен мысалы бір пост жазсаң, 100 адамның ішінде қанша адамға ұнайтынын мен білмеймін. Бірақ мен егер 100 пост жазсам, онда қанша адамға ұнайтынын мен примерно білемін. Иә, сөз. Мен осыны қалай қолдандым? Марғана осы айтты ғой, үстіп. Количество, орысшасы қалай? Количество попыток дейді. Закон больших цифр. Иә. Біз мынандай болдық. Мысалы үшін қазір креатив түсіресің. Мысалы үшін, біз реклама шығарамыз ғой, мен білмеймін креатив. Қазіргі осы уақытқа дейін бізде, қателеспесем, 136 ма реклама түсіріппіз. Бүйткені мен дәнді білмеймін ғой, не жоқ қой, мынандай формула деген жоқ. Кейбіреу болады, мен ойлаған мықты деген нәрсе болмай қалады да, әшейін мен телефонмен түсірсем кейде болып кетеді. Иә, иә. То есть 136-ның қазір может быть бір 10-12 жүрген шығар, қалған 126-сы мусор. Сол сөйтіп статистика жинайсыңдар. Сондықтан әрекет. Бірінші шарты ол әрекет жасай беру керек. Әр түрлі әрекет. Әрекеттің бір қасиеті бар. Әрекет әр түрлі болу керек. Өйткені бірдей әрекет жасап, әр түрлі нәтиже күту ол жындылықтың белгісі. Енді ол ереже. Сондықтан әрекет әр түрлі болу керек. Ол бір әрекет саны. Екінші ол өзіңнің тиімділігің. Тиімділігің. Міндетті түрде сен тиімді болмасаң, сен ешқандай жетістікке жете алмайсың. Тиімді болу ол міндет. Жаңа тиімділігіңді күн сайын өсіріп отыруың керек. Үшінші нәрсе ол қоршаған ортаң. Окружение. Окружение. Орта.
Өйткені сен ауылда тұрып, немесе кластастарымен жүріп, жоғары талпынсаң, олар сені артқа тартып отырады. Туысқандардың өзі артқа тартып отырады. Өйткені олар сенің тәуекелді алуға, мойныңа тәуекелді алуға қарсы, өйткені ол сенің жақсылығыңды тілейді ол. Ол жамандық тілегеннен емес, ол ойлайды, қазір бәлеге ұшырап қаласың сен. Бірдеңе жасап жіберсең, иә, бір бәле, сен ол тәуекелді басқара аласың ба, басқара алмайсың ба? Сенің біліктілігің жетіп отыр ма, жетпей ма, ол білмейді ғой. Сондықтан олардың шаруасында де ол сені қорғап қалу. Ал мына көше немесе достарың, олар әрине сенен айырылмау. Сонсыз қайтесің сен, күлетсің, не блогер болып кеткенсің бе, сен не болып кеткенсің бе, сөйтіп-сөйтіп не. Сондықтан мына ортаны өзгерту керек. Ол үшінші, төртінші ол сәттілік. Адамға сәт түссе, не адамның бағы түссе, қазақтар айтады ғой, түйедей, не дейді, талантын бергенше. Талант бергенше, бармақтай бақ бер дейді. Бармақтай бақ бер деген сол ғой, сондықтан бақ болу керек. Ал енді бақтың өзінің екі түрі бар. Біреуі тап-таза кездейсоқ бақ, ол әр адамға әртүрлі береді, оны ешкім білмейді, ол бір Алланың өзінің несі. Ал екінші ол заңдылық бақ деймін, немесе кездейсоқ бақ емес, кездейсоқ сәттілік емес, ол статистикалық заңды қолданғанда бәрібір бір жерге ұра берсең, бәрібір артында сен сәтті жаңа нелерді табасың. Ана Джеки Чан айтты ғой, великим стать несложно дейді, надо заниматься долго одним делом дейді. Сол сияқты ғой, сондықтан ол жетістікке жету, жаңа мен өзім шығарған төрт ережем бар, бірақ айтып отырмын ғой, бұл жерде бұл менің ережелерім, бірақ енді бұл төртеусіз сен ешқандай жетістікке жете алмайсың. Бұны міндетті түрде білуің керек. Ал енді бұл жерде жетістікке жету адам мына салмақ тастаумен бірдей ғой. Адамдардың бәрі мына салмақ тастау ережелерін дейді интернетте, бірақ салмақ тастау ережелері опанға ашық қой, бәрі біледі ғой. Бірақ ешкім онымен айналысқысы келмейді, өйткені ол тез емес, жылдам емес, және ол қиын. Ал бәрінің іздейтіні жеңіл түрі және тез жылдам түрі. Сол сияқты ғой. Енді ана бізде не бар да, мысалы біз вебинар түсіреміз ғой. Вебинар мен ойлаймын, вообще жалпы бір өнімді массово сатудың ең сатудың шыңы да, ол андай орысша айтады ғой, неизбежно дейді ғой, ол неизбежно нәтиже береді. То есть ол міндетті түрде нәтиже береді да, ол вебинар үйрену. Бірақ ол вебинарды мен маған мысалы үшін кәдімгідей ақша беретін вебинар жасау үшін маған 3 жыл кетті да. То есть 3 жыл айналыссаң, ол по-любому береді, өйткені ол мүмкін емес алмаушы. Бірақ мәселе қайда? Елдердің, бірақ 3 жыл менің 3-ші, 4-ші жылдағы алған вебинардағы нәтижемді елдер 2-ші аптасында алғысы келеді да. Иә. Вот ол проблема сол жерде, бірақ шыдаса, маған 4 жыл кетті, маған ол кісіге может 1 жыл кетеді. Может 6 ай. Бірақ ол точно ертең болмайды да, соған ғой шыдамай кетеді. Жоқ, сол 3 жыл тірі қалатын ресурс керек қой, бензин керек қой, жетпей қалады. Жоқ, ол жерде қараңыздар, ол вебинар по-любому нәтиже береді ол. То есть сен өріп қалмайсың өрден. Бірақ үлкен нәтиже бермейді да. Анда бір талып қалатын, уа дейтін нәтиже бермейді. Чай аласың. Бірақ ана ішімінде бір ол нәтиже беретініне, как бы, мәселе мынада ғой. Асықпау деген сөз, ол не обязательно прям 10 жыл. Ол 6 ай кейде бір жыл деген сияқты ғой. Бұл жерде былай ғой, әр нәрсенің, жалпы мен байқағаным, бұл өмірде әр нәрсенің өзінің уақыты бар. Сен қанша асықтырсаң да ештеңе пайда болмайды. Мысалы, Уоррен Баффеттің жақсы сөзі бар, сен 9 ай алсаң да бір айдың ішінде бала таба алмайсың деп. Бәрібір 9 ай керек. Сол сияқты ғой, по-любому әр нәрсеге сен өзіңнің мына өрісің жетуің керек, психологияң жетуің керек, сенің инфраструктура, инфрақұрылымың жету керек, сана сезімің жету керек, сенің командаң жетуің керек. Өйткені мысалы айтпақшы, мына жетістікке жетудің тағы бір несі, 5-ші ережесі, ол міндетті түрде команда болу. Өйткені жалғыз адам ешқашан үлкен жетістікке жете алмайды. Ешқашан, бұл міндет. Команда болу ол міндет. Қара, жалғыз адам үлкен нәтижеге жете алмайды. То есть үлкен. Анда өзінің находнагі жетуі. Иә, өзінің былай өмір сүруіне жеткілікті, бірақ ол адамның қанағаттылығында ғой. Егер адам оған қанағат бола ма, болмай ма? Егер болса, онда жалғыз өзі де істей беру болады. Мысалы, кейбір мына өнер адамдарды өз несін тауып жүр ғой мынандар. Аға, мынандай нәрсе бар да, жастарды болсын, адамның жетістікке жетуіндегі отбасының рөлі. Мысалы, ата-анасының қолдауы, мысалы, өткенде біз мына тақырыпты қозғадық та, енді жұмысқа тұрып,
жақсы ақша тауы бастаған жас маманда көбінесе семьясы үлкен ақшасын алып қояды. Мысалышы, оны біз отбасылық салық дейміз де, отбасыға жіберіп отыратын. Сол кезде көбісі өзінің жаңа табысының 80-90% ата-анасына береді де, өзінің дамуына, күшейтуіне ақша қалдырмай қояды. Осын қалай, мысалы, сізде болды ма тәжірибеңізде? Ол жерде менде қазір бір курс дайындап отырмын, жеке ақшаны басқару, қаражатты басқару ережелері. Сол ережелердің бірі, ең бірінші ереже, кез келген табыстан ең бірінші салық, келешекке бөлінуі керек. Кез келген ақшаны 100 теңге тапсаң да, мысалы 20% жоқ, мынау салық, бұл келешекке деп бөлесің, инвестиция. 80% кімге берсең де, не істесең де ол бәрібір. Бірақ әрбір табыстан, әрбір теңгеден 20% сақтап қалуың. Сол 20% пайызға сен өз біліктілігіңді көтеруің керек, өз мамандығыңды дамытуың керек, және өз тиімділігіңді дамытуың керек, немесе инвестиция жасауың керек. Әйтеуір сол тек қана өз өзіңді дамытуға жұмсайтын қор болу керек та. Өйткені бірінші оны бірінші орынға қоймасаң, ақша ешқашан жетпейді. Көбеймейді. Мен байқағаным мынандай да, егер адам өзінің адамның мінезі солай, қанша ақша бар, сол ақшамен өмір сүре береді. Мысалы, 100 мың теңге бар ма, 100 мың теңгемен сүре береді. 50 мың бола ма, 50 мың теңгеге де бейімделеді. 10 мың теңгеге де бейімделеді. Миллион теңге болса да бәрібір жетпейді кейде. 10 миллион да жетпейді мысалы. Сол сияқты адам деген сондай құбылмалы, кез келген ортаға бейімделеді. Сондықтан кез келген ақшадан 20%-ді бөліп, мынау менің дамуыма қалған жұмсаймын деп нетсеңіздер, әрине ол өзінің нәтижесін береді. Сондықтан мына әкеше отбасы болсын, бәрібір оларға да, мысалы, олар да адам ғой, пенде ғой. Қанша ақша берсең де оларға жеткілікті болмайды. Жеткілікті болмайды. Сондықтан ал енді сен мысалы, мына сен өз өзіңді биологиялық машина ретінде санаш, биологиялық ақша табу машинасы. Деп өз өзіңді есептеш, сонда сен былай істейсің, мына 20%-ді мына машинені одан сайын тиімді қылып мен өсіруім үшін, мына өз отбасым үшін. Кем амортизациясы. Мына 20%-ді мен осы салық ретінде бірінші ұстап қалып отырмын да, қалған ақшаны беремін, 20%-ді мен тек қана өзімді дамытамын. Ол эгоистикалық тұрғыда емес. Мен логикалық тұрғыда. Өз өзімдік деген емес ол. Егер сен сол 20%-ді өзіңнің барманы интернет клубқа барып ойын ойнасаң, онда ол эгоизм деген сөз. А егер сен өзіңнің қабілетіңді, ақша табу қабілетіңді одан сайын арттырсаң, онда ол эгоистикалық нәрсе емес, ол сен отбасың үшін істеп отқан инвестицияң. Отбасыңның қамы ғой. Осыны толтырсам болмай, ақша табу қабілетінен жұмсалды. Иә, осыны мен Марғұлан ағадан осыны көп айтқаннан кейін, мен өзіме наоборот қинадым, мен өзімнің 35%-ды не қылмайтын, бойдақ болсаң 35%-ын осыған жұмса, үйленсең жарайды, 15-20%-ға болады деп. Бірақ мына төрт нәрсеге ақша салуды мен кейін Марғанаған сұрап шап біліп алды мен. Біріншісі, бұл адамның өз денсаулығына. Гармондарына, қайсында проблема бар, өзіне ақша салу деген абстрактный сөз ғой. Біріншісі, өзінің денсаулығына. Явны ауыратын жерлері болатын болса, қарау керек, мысалы үшін. Енді тән біздің жанымыздың несі ғой? Иә, екіншісі, көп айтатын нәрсесі, бұл адамның психикасы. То есть, мынадан қорқатын, үрейі, анау, мынау болатын болса, осыған. Үшіншісі, soft skills, hard skills. Үшіншісі, бұл қолмен жасай алатын нәрселер. Таргетші бересің, таргетші бер, болмаса анау деген сияқты. Бесіншісі, төртіншісі бұл soft skills, ақша табуға бағытталған. Осы төртеуін... Адамдармен араласу, басқалармен неңді... Осы төртеуін сен қай тоқ істейсің, болды. Онда, в принципе, вопрос қатты болмайды, неге? Бұл жерде былай ғой, кейбір нәрселер былай, олар құбылмалы болмау керек. Бір 20% деп өзіңе бекіттің ба, сол міндетті түрде жасап отыру керек та, ол ереже, ол бұзылмайтын ереже. Қанша сома болса да? Иә, 20%, қанша сома болса да. Бірақ кейін өсе келе әжептәуір біраз дәрежеге жеткеннен кейін, біраз ақша жеткілікті болғаннан кейін сен оны төмендетуіңе болады, немесе ол ақшаны өзіңе емес, енді нақты инвестицияға жұмсауыңа болады. Басқа бизнес сатып алуға сондай сияқты. Менде мынандай сұрақ бар да, қараш. Мысалы, бағанадан бері осы эпизодтың ішінде тиімділік деген сөз көп айтылып отыр. Жалпы нарықта да көп айтылады. Бәрі қалай тосы бір тиімділікті. Қалай бір қарапайым тұрғыда түсіндіруге болады? Сіз қалай түсінесіз, немесе қалай түсіндіресіз тиімділік дегенді? Курс бар ғой ол жерде. Тиімділік, енді қысқаша айтқанда, бұл жерде былай ғой, екі нәрсе бар. Нәтижелік, тиімділік. Тиімділік дегеніміз ол нәтиже санын шығын санына шаққанда сол тиімділік. Мысалы, егер машинаны алатын болсақ,
Мысалы, бұл қазір машинге кірейін. Ал нәтижелік деген, ол нәтиженің санын уақытқа шаққанда. Сол нәтижелік. Мысалы, сен машинеде отырғанда, сұрайсың, сен машин қанша шақырым жүреді сағатына? Сен айтасың, менің машинем 200 шақырым сағатына жүреді деген, ол сен машинен нәтижелігін көрсетіп отырсың. Қанша нәтиже? 200 шақырым бір сағатына. Продуктивность дейді бұл, ол результативность немесе продуктивность дейді. Ол нәтижелік. Ал тиімділік деп сұрағанда сен былай айтасың. Менің машинем 100 шақырымға 9 литр бензин жағады. Сонда 9 литр бензиннің ақшаға шаққанда мен айтамын, сенің машинең жақсы екен, ананың машинасы 15 литр жейді екен. Ақша шақ келмейді ондай машинасы тауға. Сенің машинең жақсы, дұрыс екен, сені кінәлайын деп. Сонда мен тиімділік жағынан қарап таңдаймын машинені. Сондықтан бұл өмірде нәтижелік ешқашан жақсы нәрсеге әкеп соқпайды. Нәтижелік деген мына нәтиженің ол жаңағы тайм-менеджменттің нәтижеліктен істелінген нәрсе тайм-менеджмент. Мына жастардың қателігі бұл жерде былай, нәтижелік пен тиімділіктің екі арасы тағы да қалай білінеді. Мысалы, жастардың көбісі асығады, асыққаннан кейін көп жұмыс істегісі келеді, көп жұмыс істегісі кейін тайм-менеджментке кептіреді. Тайм-менеджмент деген ол уақыт басқару дейді. Уақыт басқаруға мен айтам, ол жалған сөз, уақытты басқаруға болмайды. Бәрімізді 24 сағат 365 күн 7 күн 7-сіне оны басқара алмайсың. Сен тірі кезіңде уақытың бар, кетіп қалсаң уақытың жоқ, бітті. Ол жерде мына цифрлық экономика сияқты 1-0, 1-0 немесе 0 уақыт жоқ, бірінші 1 уақыт жеткілікті. Сондықтан уақытты басқаруға болмайды. Адамдар не істейді жастар? Өздерінің тиімділігін нәтижелігін арттыру үшін олар бір уақыт мезгілге көбірек жұмыс тығады да, көп жұмыс істегісі келеді. Сондықтан ол не нәрсеге әкеп соғады, ол келеді жаңағы уақыт келіп өзінің отбасыңнан, достарыңнан, не өзінің хоббиіңнен уақытты жеп қояды да. Жастар таба бастайды уже. Иә, жеп қояды. Сонда сен күніне 14 сағат жұмыс істейсің, 16 сағат жұмыс істейсің. Жұмыстың бір қасиеті, жұмыс ешқашан бітпейді. 24 сағат жұмыс істесең де бәрібір бітпейді. Сонда ол келіп аварияға әкеп соғады. Мысалы, машинаңа отырып 200 шақырым бассаң газды сағатына, әрине сен де кеп аварияға соғасың. Ертелі кеш, ертелі кеш аварияға түсесің. Аварияға ұшырайсың. Ал енді тиімділік көздейтін адамдар, олар бақыт жолында жүрген адамдар, олар тиімділікті көздейді. Бақыт жолында жүрген адамдар, олар жаңа нәтижеттің көптілігін іздемейді, олар ол әр нәтиженің бағасына және шығынына қарайды. Өйткені мына біздің энергиямызда ол да бір ресурстың бір түрі ғой. Егер бір жұмыс істегенде сен тек қана оның ақшалай шығынына қарамайсың, ол сенің уақытың ресурс ретінде санайсың, сен өзің энергияңды, күш-қуатыңды ресурс ретінде санауың керек. Сонда ойлайсың, бұны істеп қайтем, бұл жоқ, маған бақыт әкелмейді деп. Сонда сен өлшеп отырасың, ылғи өлшеп отырасың. Мен мынанша жұмсаймын, мынау ақшалай, энергиялай, уақыттай ресурстарымды мынаны аламын. Мынау тұратын нәрсе ме, тұрмайтын нәрсе ме деп сөйтіп жүресің да, сонда сен бақытты сезінесің. Сондықтан нәтижелік пен тиімділік ол өте екі бұрышта тұрған түсінік. Нәтижелікті қуған, ол әсіресе мына жастар қуады, нәтижелікті ол өте жаман қауіпті нәрсе. Тек қана бұл өмірде тек қана тиімділікті қуу керек. Өйткені бұл өмірде ең қымбатты нәрсе ол уақыт емес, көп ойлайды уақыт деп, уақыт емес. Бұл өмірде ең қымбатты нәрсе ол күш қуат, энергия. Өйткені сенің уақытың сен тірі кезіңде бітпейді, а күш қуатың бітіп қалады. Кейде сенің планыңда болады, кейде сенің бәрі неңді істейтін жұмысыңда болады, бәрі болады, бірақ күш қуат болмайды, бітті. Сенде ешқандай уәждеме жоқ, жатасың, ынтаң жоқ, жатасың диванда, іштен істегің келмей кетеді. Өйткені неге? Өйткені күш қуат жоқ. Және де мен байқағаным, бұл жерде күш қуаттың маңыздылығы неде? Бұл өмірде мынандай асимметрия бар да, жақсы нәрсені жасау үшін күш қуат керек, жаман нәрсені жасау үшін күш қуат керек жоқ. Мысалы айталық, егер мен бір керемет нәтижелікке жетудің тағы бір жолын көрсетейін, бірақ ондай қолданбаңдар. Мысалы, 100%, 100% гарантия беремін. Егер мен сендермен төртеуіңмен қарым-қатынасымды бұзғым келсе, мен 100% нәтижеге жетемін. Ал сендермен жақсы қарым-қатынас орнату үшін оған гарантия жоқ, оған күш-қуат керек. Түсінің ғой? Жақсы нәрсені істеу үшін бұл өмірде күш қуат керек. А жаман нәрсені істеу үшін күш қуат керек жоқ. Бірдеңені істеу үшін күш қуат керек, бірдеңені бұзу үшін күш қуат керек жоқ. Және қараңдаршы, мысалы айталық,
Сен келіп маған, мысалы бір адам келді маған компанияда, айтады, мына Мейірбек жақсы адам, керемет адам, осылай-осылай деп. Мен не ойлаймын? Бұл әр адамның психологиясы. Мен ойлаймын, сен өзің кімсің? Біреу туралы айтатын. Келіп маған біреу туралы рекомендация бересің деп. Бұл психолог ішкі сөз. Сосын басқа адам келеді, айтады, аға, сіз білесіз бе, мына Мейірбектің бір кішкентай нелері бар. Енді өтірігі бар, сосын несі бар деп бір жамандап кетсе, мен ойлаймын, мен бұл туралы ойламаймын. Мен бұл адамның репутациясын сынға салмаймын. Мен сразу ойлаймын, ах, Мейірбек, мынандай екен ғой, бәсе, боғы шығып қалды екен ғой деп сөйтіп жүремін да. Ол неге? Өйткені адамның психологиясы жаман нәрсені тез қағып аламыз да, жақсы нәрсені бізге жеткізу үшін біз репутациясын, адамның репутациясын сынға саламыз. Сондықтан күш қуат не үшін керек? Күш қуат жақсы нәрсені бұл өмірде жақсылық істеу үшін. Ал егер қараңыз, сендер егер күш қуаттарыңды басқара алмасаңдар, онда сендер жаман адам боласыңдар. Өйткені күш жоқ. Күш жоқ болғаннан кейін сен грубиян боласың. Жатып алып комментарий, жаман комментарий жаза бересің. Мейірімді болмайсың, кішіпейіл болмайсың. Сосын не біреудің көңіліне қарамайсың. Сондай сонда сен не мінезің жаман болып кетеді риск. Өйткені сенің күш қуатың жоқ. Мінездің жамандығы ол адамның энергиясының дефицитін көрсетеді. Витамин Б сияқты ғой. Анау неде бір аналогия айтайыншы, мынандай ғой. Адамның уақыт, мысалы, күші болып уақыты болмай қалса, адам өледі. Бұл проблема жоқ, бітті. Бірақ бір жаман нәрсесі бар, адамның уақыты болып күш жетпей қалса, ол комаға түседі. Проблема да, анау тірі қалса, неге ана тұсқындардан проблема, өліп біткен адамды понятно ғой, өлді, жерледі, тема шешілді, ары қарай өмір сүре береді. Ал анау комада жатқан адам енді бәрін абуза ғой, сол сияқты бұл жердегі акцент уақыт емес, акцент жаңағы энергияда деген керемет инсайт болды. Ең адамның ең маңызды ресурс ол адамның энергиясы. Ең маңызды ресурс. Жалпы ол қайдан пайда болады? Өйткені егер мына ислам дінін алатын болсақ та, мына ғылымды алсақ та, ғылымда термодинамика деген, физикада термодинамика деген жаңағы не бар, ғылым. Ал термодинамика деген ол физикалық әлемде энергияның айналымы зерттейтін нәрсе. А мен мына социалдық әлеуметтік термодинамиканы зерттеп жүрген адаммын. Мына адам арасындағы энергия қалай жүретінін соны зерттеп жүрген адаммын. Ал егер мысалы ғылым тұрғыда мына әлемнің жаратысын қарайтын болсақ, бірінші жарылыстан шыққан дейді әлеміміз. Жарылыс болды, сосын мына термодинамиканың екінші заңы бойынша біздің әлеміміз ұлғайып баратыр, үлкейіп баратыр және суып баратыр. А неге суып барады? Өйткені мына бөлшектердің арасындағы алшақтап баратыр да энергия түсіп баратыр, иә? Сондықтан бұл жалпы бұл физикалық әлемде де біздің адам, бізде физикалық дене ғой, бізде де солай энергия ең үлкен дефициттағы тапшылық нәрсе де. Энергия қарасаңдар да, барлық жерде солай ғой. Мұнай болсын, күн сәулесі болсын, жаңағы электрокарлар болсын, бұл дүниеде ең қымбат нәрсе ол энергия, күш қуат. Содан бәрі басталады. Ал енді бұл өмірде сонда энергия не болса, онда екі нәрсе ғана, екі үлкен заң ғана бар да бұл өмірде. Мен өзім қабылдаған. Өйткені бұл екі заң физикалық әлемде де ақиқат, мына әлеуметтік әлемде де ақиқат. Бірінші заң ол тиімділік заңы. Барлық біздің заңдар болсын, қылмыстық кодекс болсын, жаңа біздің діндердің айтатыны болсын, жаңа қоғамдық мораль болсын, бәрі тиімділік заңына сүйенген. Бәрі. Мысалы, ұрламау, біреудің малын ұрламау, біреудің мүлігін бұзбау, жаңа біреуді өлтірмеу, солай-солай. Егер мысалы қоғамдық нені ережелерді алатын болсаң, мысалы, онда вежливость дейді, қалай еді? Сыпайлық. Мен одан саған 5 рет рахмет, ғафу етіңіз деп сөйлейінші, бір рет төбелесіп, жарты жыл сөйлеспегенінші. Өйткені адамдар біріккенде тиімділігі өскен кезінде. Адамның тарихында екі мәрте тиімділік өте резко өскен, ол бірінші адамдар біріккенде тиімділік өскен, екінші адамдар мамандықтарды бөлгенде. Сен аңшылықпен айналысасың, сен үйде отырасың, сен тамақ пісіресің деп бөлінгенде екінші мәрте өскен адамдардың тиімділігі. Сондықтан
мына біздің діндердің адамдарды өлтірме, ұрлама деп ол не үшін істеген? Ол мына қоғамдық ауызбіршілікті күшейту үшін істеген. Түртеу түгел болса деп тұр ғой. Ал енді ең бірінші заң ол тиімділік заңы, ал екінші заң ол конкуренция, бәсекелестік заңы. Конкуренция не үшін? Энергия үшін. Энергия үшін. Егер сен тиімділік деген не? Сен қалай энергияңды жұмсайсың деген жан. Егер сен дұрыс жұмсамасаң, бұл өмірде сол энергияны басқаша тиімді түрде жұмсай алатын біреу табылады. Сондықтан бәсекелестік ол екінші заң. Осы екі заң барлық жерде мына физикалық әлемде де жұмыс істейді, мына қоғамда да жұмыс істейтін заңдар. Мынау енді қарапайым өмірге салатын болсақ, ең бірінші энергияны енді қазір не отқан біріншісі сенің энергияңды, өз бар энергияңды мейлінше дұрыс жаққа жұмсауды ойлау керек, тиімді жұмсауды ойлау керек. Мысал үшін айталық, сен бір адамдармен араласасың, ол адамдар сенің энергияңды сұрады, бірақ ешқандай нәтиже әсер етпейді өмірде. Мысал үшін айталық, қорқыныш мәселе одан басталмайды. Бірінші, сен кетіп жатқан энергияңды тоқтатуың керек. Соны айтып отырмын ғой, сақтап қалу. Сақтап қалу, иә. Иә, оны көбейтуден бұрын бірінші бар энергияңды сақтап қалуың керек. Сондықтан бірінші не ол? Ол қажетті емес, маңызды емес жұмыстардан айырылу керек. Соны айтып отырмын. Тоқтату керек. Ең бірінші, вообще жалпы былай ғой, шаман келгенше тоқтау керек. Тоқтасаң, артық нәрселер кетеді, артық нәрселер кетеді. Не сияқты, инерциямен кетіп қаламын бәрі өздері. Еще маңызды емес нәрселер кетеді. Иә, маңызды. Сондықтан мына барлық анализ жасау, талдау жасау керек та, қайда кетіп жатыр энергия, неге мен күш қуатым жоқ, артық адамдардан айырылу керек. Артық адамдар, әлеуметтік желілер, мына лентаны артық адамдардан отписка жасау керек. В общем, барынша артық нәрседен тазару, тазарту керек. Ол сонда бар энергияңды сақтап қаласың. Екінші, ол энергияны көбейту ережелері бөлек бар. Ол үшін жақсы адамдармен қарым-қатынаста болуың керек. Ол үшін тек қана өзіңнің сүйікті жұмысыңмен айналысуың керек. Ол үшін тек қана маңызды нәрсемен ғана айналысуың керек. Мысалы, маған бір келеді ғой, бір неге істеу керек деп, сондай бір не келсе, тапсырма дейді, немесе сондай болады ғой, бірдеңе істеу керек деген. Мен бес сұрақ қоямын. Бірінші, мен оны істеуім керек пе, жоқ істемеуім керек пе? Ол бір. Екінші, мен оны қазір істеуім керек пе, жоқ кейін істей аламын ба? Үшінші, мен өзім істеуім керек пе, жоқ басқа біреуге тапсыруға болам екен? Төртінші, мен осы көлемде істеу керек пе, жоқ азырақ көлемде істесем де болам екен? И бесінші, мен осы әдіспен істеуім керек пе, жоқ басқа әдіс табуға болам екен? Бес сұрақтан барлық маған келген тапсырмалар мен жұмыстардың 90-95% шыдай алмайды ғой, кетіп қалады. Маған жетпейді. Мына YouTube-қа бүгін шақырғанымыз ғой, бесеуіне өтіп келді маған сонда, кәдімгідей. Жоқ, бұл жерде осында сендерге келген себептердің бірі, ол менің миссиям бар ғой, бақытты өмір сүру, қоғамға пайда келтіру. Сол қоғамға пайда келтірудің несінің расшифровкасы ішінде ол білім беру арқылы. Білім беру арқылы. Міне сендердің осы каналдарың, міне мен өзімнің ойларымды жеткізіп отырмын, сондықтан бұл қоғамға пайда келіп отырмын деп солдан қанағат алдым. Алла разы болсын. Ескен аға, ұсақтарыңызды маған айта алмайсыз, қандай сұрақ? Ана жерде мынандай болды да, мысалы басында сіз айттыңыз ғой, талпыныс көп болу керек, әрекет көп болу керек деп ше. Бірінші идея басында. Енді біз оны мысалы жаңағы не деп түсіндік қой, гипотеза деп. Екіншісі мысалы не болды да, жаңағы нәтижелілік пен тиімділік туралы айтқан кезіңізде, жетістік әрекет санына тәуелді емес болып тұр. Егер тиімділікке салатын болсақ. Қалай? Жетістік әрекет санына тәуелді емес та. Яғни біз көп әрекет еттік деген сөз, біз жетістікке жетеміз деген сөз емес қой. Егер тиімділікке салатын болсақ, тиімділіктің ережесімен. Сонда ана екі зат бір-біріне қайшы болып қалған жоқ па деген зат болды. Жоқ, қайшы болмайды. Бұл жерде былай ғой. Аға, түсініп алу үшін тиімділік ол эффективность, а? Жоқ, тиімділік ол эффективность. Продуктивность па? Тиімділік ол әрекетке тікелей байланысты емес. Мына физикалық әрекетке тікелей байланысты емес. Мысалы, қалай қараш, мына тиімділікті алатын болсақ, тиімділік деген не жалпы? Тиімділік деген ол линейка, құрал. Ол сенің әрекетіңді өлшейді. Сен тиімді істеп жатсың ба, жоқ тиімсіз істеп жатсың ба? А былай тиімділік деген нәрсе жоқ бұл дүниеде. Ол салыстырмалы нәрсе ғана. Мен қазақ осы жерде мен ақша тапқым келді. Мен бардым да біреуді ұрлап, тонап, алдап ақша тауып алдым. Тиімді ғой. Жоқ, қысқа мерзімде тиімді. Ұзақ мерзімде тиімсіз. Өйткені мына тәуекелді есептесең,
сен 10 рет сондай істеп, бір рет ұсталсаң, сен 9 жылың түрмеде кетіп па, 9 тиімді емес қой. Егер 9 жыл көлемін алатын болсақ. Сен 9 рет жақсы оңай ақша таптың да, 10 рет ұсталдың, сен 9 жылға отырғызды. Міне, 9 жылға шақсаң, сен бір-ақ рет бір әрекетің ғана не болды. 9 әрекетің тиімді болды, бірақ ол көп емес, кішкентай-кішкентай. Мысалы қараңыз, мен 80 миллион ұрладым, 8 миллион штрафын төледім, шығып кеттім ал. Не болды? Енді ол қараңыз. Жоқ, бұл жерде былай ғой. Сен қазір мына белгілі нәрсені айтып отырсың ғой, белгілі нәтижені айтып отырсың. Сен ұсталдың, штраф төледің. Ал мысалы ол нәрсенің иесі табылып, сені ұрып, мүгедек қылып жіберсе, сен оны санай алмайсың ғой, ол не арты не болатынын білмейсің ғой. Сен заңды бұзғанда арты немен аяқталатынын білмейсің, оның бір жаман жері. Сен мысалы түрмеге 2 жылға отырғыз дейікші, а түрмеде басқа бір зекпен қайырма іш келдіңді, ол сені ұрып мүгедек қылып жіберді. Бітті ғой. Сен өмірің мүлдем өз басқармаңнан кетеді, сен басқара алмай қаласың өміріңді. Сен бітті, сен басқа біреудің несімен сценариімен кетіп қаласың. Марғанаған жақсы бір сөз орға айтады ғой. Сосын қайтып келейін, тиімділік жөнінде. Мысалы қараңдаршы, мына нәтижелілік пен тиімділіктің тағы да бір екі айырмашылығы, мына жастар көп нәтижелілікті қуады ғой. Нәтижелілікті қуғанда міндетті түрде көп әрекет жасау керек. А тиімді болу үшін физикалық әрекет міндетті емес. Өйткені мысалы тиімділік деген динамиканы деп алатын болсақ, мысалы мына жерде 100% тиімділік, мына жерде -100% тиімділік. Ортасында 0. Сонда бірдеңе істей алдында, егер ойланбай сразу бастап кетсең, кейде кейбір адамдар тиімді түрде істемейтін нәрсені істейді. Тиімді түрде тиімсіз болады да? Сонда минус болып кетеді да олардың тиімділігі. Керек емес нәрсені тиімді түрде істейді да, керек емес нәрсені. Мысалы үшін, ана сияқты ғой, ұрлықты тиімді істейді. Иә, мысалы. Сол сияқты, ал ол оған қарағанда мына диванда жатқан адам одан 50% тиімді. Түк істемей. Өйткені ол өз басына тәуекел алып жатқан жоқ. Өйткені тәуекелдің бағасы бар. Тәуекелдің бағасы бар. Сондықтан тиімділік деген линейка сияқты қарау керек. Бірінші тиімділіктің бірінші шарты, егер істейтін нәрсеңді түсінбесең, ештеңе істеме. Ештеңе істеме. Мысалы ол күнделікті түрде, мысалы ауылдың балдары көп шығар, мысалы бұнда көріп отқан. Мен далада көп жүремін ғой, мысалы. Байқаймын. Кел бокс ойнайды дейміз ғой. Бокс ойнағанда қаланың шопырлары бірінші атып шығады да, қарайды, газ береді, алға, артқа, атқа, алға, артқа, ырғақтайды, отырғызады машинаны. Мана несіне, бауырына. Ал ауылдың шопырлары өтпейді, ауылдың шопырлары шығады. Қарайды. Сосын ағаш салады астына. Ешқайда асықпайды. Бірінші талдау жасайды. Жаңа өзінің нелерін өлшейді. Бұлай істеген дұрыс па, дұрыс тиімді жолын іздейді да. Уже мен де мысалы содан әбден маған сондай не болған, пайда болған. Мен сол бокс ойнағанда көбінесе қалған шопырлармен жүремін ғой. Мен бірінші істейтін нәрсем тоқта деймін. Тоқта, бітті. Дөңгелек бір екі айналды ма, тоқта. Тоқта. Шығамыз, асықпай жүреміз. Сосын мен уже баратын жерімді ұмытып кетемін. Ол мақсат, бітті, ол мақсат емес. Бүгін менің мақсатым мүлдем өзгеріп кеткен. Менің мақсатым мына саздан шығу, бітті. Ана алдында егер мақсатым ана ауылға не точкаға қалай болса да жетуім керек деген мақсат болса, қазіргі мақсатым ондай жоқ. Өйткені ана мақсат болса, ол мені артына түрткілеп отырады, алға тез-тез тездетіп отырады. Мен жоқ, менің бүгінгі мақсатым осы саздан шығу, бітті. Тура сондай мақсат қойғанда мен күнім ұзарып кеткен сияқты болды. Қайда мына саздан, батпақтан шығу үшін 5 сағат бар. Ой, уақыт деген жетеді. Асығыс керек жоқ. Ана жерде барасың да сексеуілді шабасың, асықпай полоның астына саласың. Сөйтіп асықпай өзің байқамай қаласың, жарты сағаттың ішіне шығып кеткенді байқамай қаласың. Сосын шыққаннан кейін уже қайтадан ана мақсатыңа қайтып келесің. Енді менің мақсатым ана белгіленген нүктеге жету. Сол сияқты ғой. Тиімділік ол бірінші тоқтап, ойланып, талдап, дұрыс бағытты біліп алып, соғысын барып әрекет жасау. Сұрағыңызды сіз дұрыс болады, бұл кісі түсіндіре ме? Иә, былай деп көрейінші. Былай деп айтты ғой. Мен бөліскен, бізде университетте қалай оқытты да осы тақырыпты. Енді мүмкін екеуі бір зат шығар, жай ғана екі түрлі қырынан айтып жатқан шығармыз да. Былай деп үйретті да ақанас. Өнімділік бар, производительность. Енді оны кәдімгі производительность институттары шығарған ереже да. Производительность ережесін мынандай бір неге салады, балалардың ойнайтын әткеншегі бар ғой.
сол сияқты бір баланста ойнайтын. Қазақша айтқанда қандай ойнайтын десе? Мындай бір баланста ойнайтын бір ойыншықтар болады, бір качелялары. Соның екі шетінде екі дүние тұрады дейді. Яғни производительность осы екеуінен құралады, осы екеуінің балансынан шығады дейді. Біріншісі ол тиімділік, эффективность деп болады. Екіншісі үнемділік, efficiency деп болады да. Яғни бағана мен мысалы ақша тапқым келеді, бірақ ақшаны анандай жолмен табатын болсам, онда дисбаланс болады да, мен өнімді болмаймын дейді нәтижесінде. Жоқ, бұл жерде қате болып тұр да. Өнімділік дегеніміз ол продуктивность. Иә. Продуктивность деген ол результативность деген сөз. Мхм. Нәтижелілік деген сөз. Продукт, продукция деген ол нәтиже. Өнім деген нәтиже ғой, сенің ісіңнің нәтижесі. Сондықтан ол нәтижелілік бір бөлек, тиімділік екінші бөлек. Нәтижелілік деген ол неге уақытқа шағылады. Мхм. Мысалы, мына зауыт айтты, конвейер шығарады, мына бөтелке шығарады. Мына зауыттың тиімділігін және нәтижелілігін қалай есептеймін мен? Айтам, мынау сағатына 1000 бөтелке шығарады бұл зауыт. Мхм. Бұл жаңа нәтижелілік. Қанша сағатына қанша нәтиже? А тиімділікке шығатын болса, мен айтам, мына бөтелкенің өзіндік құны қанша? Сен айтасың, мен мұны 70 теңгеге шығарып отырмыз. Мен айтам, нарықта қаншаға сатып аласың? 100 теңгеге. Оо, әр бөтелкеден 30 теңге тауып отыр екенсің ғой. Сонда сенің тиімділігің 30 теңге. Аба сұрақшы, ақша қайда бар? Ақша қайсында бар осы екеуінің? Өнімділікте ме, неде ме? Тиімділікте. Ақша бар жақта бар ғой мен үшін. Мысалы, былай ғой, қай жақта ақша бар, сол жақта. Мысалы, кейбіреулер нәтижелілікті жоқпын. Нәтижелік жоқ деймін, ұнамайды маған нәтижелік. Мысалы, кейбіреулер нәтижелілікті қуат, ойлайды. Ол бұрынғы совет дәуірінен қалған нету ойлау психологиясы. Не құрылым мынау зауыт көп өнім шығарса, сол құрылым оның өзіндік бағасы төмен болады дейді. Ол дұрыс. Бірақ осы зауыт төңірегінде. Бірақ ол барады да складқа барып тұрады ғой. Егер сен сату қабілетің 500 дана болса, а өндіру қабілетің 700 дана болса, онда сен зауытыңның нәтижелігі 700 дана 100% болып істейді ғой. Өзінің құны төмен. Бірақ ол барады да складқа барып тұрады. Сосын бұзылады. Одан ұрлайды складтан. Өтпейді. Сонда жалпы сен бизнесіңнің тиімділігін алатын болсаң, сен бизнесіңнің тиімділігі өте төмен болады. А егер мына зауыт цехтің өндіру нәтижелілігін алатын болсаң, онда иә, нәтижелік бар. Керемет. Мәселе сонда ғой. Қанша шығарып атқаным, тиімділік мен қаншаға шығарып атқаным, а? Иә. Өнімділік нәтижелілік қанша дана шығарып атырым? А? Өнімділік деген қанша бутылка шығарып атырым? Тиімділігі соны қанша теңгеге шығарып атырым, а? Иә. Қанша теңге шығарды. Мәселе сонда, кейбір кейде мысалы былай ғой. Жалпы адамзат екі нәрсені ойлап тапқанда, екі конвейер система. Бір конвейер ол Фордтың ойлап тапқан. Біреу машинаның рамасын істейді, біреу дөңгелек, үшінші тек қана есігін жасайды, төртінші тағы бір терезесін салады, сол сияқты. Сонда кезінде былай есептеген ғой. Мына Форд заводы заказ алғаннан бастап аяғына дейін, жаңағы машинаны шығарғанша дейін 92 күн өткен. Үш ай линияда болған ғой. Toyota басқаша, Toyota Production System деген кайдзен қайдан пайда болған. Олар басқаша. Адам, олар да ол жерде де рама конвейермен жүреді, бірақ конвейер дегенде мына жерде бір топ адам тұрады. Сразу біреу дөңгеректер, біреу терезе, біреу есік, біреу рөл, бүтін машинаны бітіріп шығарады да. Сол бірінші еткеннен Toyota 42 күнге жеткізді ғой, 92 күн, 42 күн дейді. Қазір білмеймін, қазір 9 күн ба, 9 күнде бір машина шығарады. Егер каждый отдельный машинаны алатын болсақ, әрине конвейерден секунд сайын шығып отыр ғой, бірақ егер жеке бір данасын алатын болсақ, сенің заказыңнан дайын сенің тюнинговый машинаңмен, өйткені саған сәйкес қылып жасайды ғой, кожный сиденье, 9 ақ күн. Ал андай қазір барлық әлемдегі автокөлік өндірушілер сондай система көшті. А егер бұрынғыдай конвейер болса, онда 90 күн. Сен заказ бергеннен жеткенше. Сон Toyota жаңағы құрылтайшысы былай айтқан кезінде, Toyota, Toyota фамилиясы, ол былай айтқан, Toyota дейді, ол көлік шығаратын машина емес. Кәсіпорын емес. Toyota дейді, барлық біздің істейтін жұмысымыз дейді. Мына тұтынушыдан алған заказдан бастап, оған машинен жеткізуді мерзімін қысқарту. Біздің жұмысымыз тек қана осы. Мына тұтынушыдан заказды алғаннан бастап, оған машинен жеткізгенге дейін осы мерзімді қысқарту, осы біздің жұмысымыз. Біздің жұмысымыз көлік шығару емес. Сон ғой, уақытты азайту. Сондықтан бұл жерде
тиімділік жалпы мына тиімділік пен нәтижеліктің қарама-қайшылығы мына әсіресе мына бизнестерде, кәсіпорындарда көбісі шатастырады да. Көбісі шатастырады да, нәтижелікті қуады. Сонда ойлайды, нәтижелікті қусақ, онда оның өзінің құны төмендейді тауардың. Бірақ ол цехтің құндылығы төмендейді, ана несі, өзінің құны. А егер түгел бизнес алатын болсақ, өседі. Ол үшін бөлек бір ғалым бар, ол теория ограничений деген, theory of constraints деген. Голдрат. Голдраттікі. Иә. Голдрат. Менде осы теорияны қалай қолдадым? Бізде кезінде анау қазмен мысалы үшін істеген кезде осыны тыңдаймыз ғой Марғұлан ағадан. Мен Марғұлан бүкіл курсын өтіп шыққанмын, несіне байланысты, эффективностьке байланысты. Сонда мен андай болған. Кейде жұмыс істеген кезде сен анау өзіңді эффективный сондай бір продуктивный болу үшін азында маған бардым, тағы тоғызда мен кездестім, сағат андай күніге 42 кездесу жасадым деген қарасаң, ойбай мынау ойлайсың, қатты өнімді екен деп ойлайсың. Мен солай өмір сүргенмін, кезінде былай ойлайтынмын, успешный адам анау қалай «Дьявол носит Прада» деген фильм бар ғой, сол жерден әйел сияқты келеді, азында занятой болып жүреді, ойлайтынмын, успешный деген осы деп ойлайтынмын мен ше. Сөйтіп мен анау непонятный тірліктермен өмірімді толтырып тастағам. Ал ақша жағынан қарасаң, ну так, көп. Ақша жағынан тиімді емес. Тиімді емес. Кейін андайға өттім, аға мен айына 3 күн, 4 күн жұмыс істеймін деп не қылдым. Ол қандай? Біз жылдың басында, айдың басында вебинар түсіреміз, мастер-класс. Болды, мен тек қана соған дайындаламын. Көмекшім бар, екеуміз отырамыз, асықпай соны өлшейміз, несін жасаймыз, презентациясын дайындаймыз. Тек қана сонымен айналысамыз, болды. 4 күн. Соның арқасында не болды? Біздің продажа шынымен 4-5 есе көтерілді. Бірақ сырттан қарасам, жалқаумын. Ал кәсіпорынның несі тиімділігі вот еселеп артты да. Ол жалпы барлық кинода бұл миф қой. Сол ең основной кинода эксплуатация жасайтын енді қолданылатын миф ол жаңағы нәтижелік мифін. Барлық киноны қарасаң, әсіресе Америкада прям минутына дейін бәрі белгілен ғой, собрание, совещаниелер бәрі минутына расписан жаңағы бәрі. Керемет сыртынан керемет көрінеді, бірақ тиімділігі жоқ. Пайдасыз. Қанаш аға кешіріңіз мәке. Ана асығып жатырық деп қой бізде сабырсыздық ше қазіргі әсіресе жаңа ұрпақта қайдан шығып жатыр осының бәрі бұның көзіне? Сіздердің замандарыңызда ондай қатты асығыс болмаған сияқты. Бұл неден шығып жатыр? Қазіргі экономиканың түсі өзгерді ғой. Қазіргі экономика былай. Бұрынғы уақытта біздің дәуірде экономика неден құрылған? Қажеттілікті жабудан құрылған. Сондықтан ол өндірушілердің экономикасы болған. Не өндірсең, соны сатасың. Өйткені сен адамдар бәрі қажет етеді, сол керекті қажетті нәрселерді сен берсең, сразу аяқ қолмен алып кетеді. Қазіргі экономика ол қажеттілік емес, сен пайданы сатуың керек. Пайданы сату керек, ол пайданы сату үшін сен адамдарға дәлелдеп беру. Қазір тұтынушылардың экономикасы, оларда таңдау бар. Сен қажеттілік жоқ, таңдау бар. Сондықтан ол мысалы бірдеңе мына стөлді талап етсе, стөлдің 15 түрі тұрады ғой. Ол өзі таңдайды. Сонда сен не дәлелдеуің керек тұтынушыға, сенің стөлің оған қажет екен, керемет пайда келетін, жақсы екен, көп жыл бой жаңағы пайда келетін, ыңғайлы екен, сонда несін етесің да. Бірақ қазір келесі деңгейге кетіп бара жатырмыз біз. Бұл экономикадан да шығып, қазір экономиканың басқа сатына кетіп бара жатырмыз. Қазір сендер заттың не қызметтің пайдалылығын сатпайсыңдар. Қазір сендер эмоцияны сатасыңдар. Вау эффект дейді ғой. Қазір мына стөлдердің 10-15 түрі емес, қазір бұл стөлдің 50-100 түрі тұрады ғой. Сонда сен қалай таңдайсың? Бәрі де керемет, бәрі де саған пайдасын келтіреді. Бәрі де ыңғайлы, бәрі де әдемі. Бірақ бір стөлді мына жерде Марлон деген аты жазылып тұрды мен. Вау, сен менің аттарымды қайдан біліп алдың? Менің атымды деп аласың. Өйткені эмоция. Эмоция бітті. Сонда асығу консюмеризм салдарынан. Сондықтан бұл жерде былай ғой, адамның талдауы көбейген сайын мына заттардың өмір сүру мерзімі қысқарады да. Өмір сүру мерзімі қысқарады да, енді адамдарға жаңа заттарды сату үшін жаңа эмоция туғызу керек. Мына әлеуметтік желілерді бәрін қарасаңдар, жаңа эмоция туғызады, жаңа бірдеңе алғысы келіп отырады. Адамның тән емес бір нелер пайда болады да, сұраныстар. Жоқ сұраныстар пайда болады да, керексіз. Жалпы бұл жерде былай қарасаңдар, мысалы, мәселе бұнда неде болып тұр? Жалпы адамдар көп құндылықты жоғалтқан кезінде, егер шынымен адам өзінің
жан дүниесінен айырылмай өзінің жақсы көретін істерімен айналса, оған сыртқы мына дүние бәлендей керек жоқ. Өйткені оның мына ойымен, сана сезіммен ойнайды да, ол мысалы бір таяқты ала салады да, бұл автомат деп жүгіріп жүре береді. Оған ол шынайы автомат, кәдімгі шынайы автомат. Ал қазіргі балаларға керемет, өзі ұқсап, керемет ұқсап тұрған автомат берсең, соны автомат ретінде көрмейді ғой. Өйткені ешқандай несі жоқ, интересі жоқ, уәждемесі жоқ, ойна. Құштарлығы жоқ неге? Иә, құштарлығы жоқ. Күресті. Иә. Сондықтан өзі жаңағыдай ары қарай суреттей алмайды да. Сондықтан бұл жерде неден болып барады? Адам жалпы не болып барады да, мына бас пен аз дейді. Көптеген инстинкттермен жұмыс істейді да, инстинкттермен. Ұнады, алды, бірдеңді ұнады, оқыды. Бәрі поверхностьте болып барады да, бәрі сондай терең емес, саяз, ойлары саяз болып барады адамдардың. Жалпы қоғамның да бар. Ойлары саяз болып барады бәрі. Өйткені бұл жерде қазір былай ғой, бәрі тегін, бәрі көп. Адамның дамуының бір негізі шарты ол мұқтаждық. Адам бірдеңе мұқтаж болса, сонда ғана дамиды. Адам деген өзі бір сондай не нәрсе ғой. Егер сен мұқтаж шығып қойса, сен риске бірдеңе істей бастайсың. Қарыз болғанда, иә, қатысасың. Қарыз болғанда, немесе хал жағдайың мүлдем нашар болғанда, немесе бір ауруың болса, бір амал іздейсің, бірдеңесін істейсің, әйтеуір бірдеңесін жасайсың. А бәрі түп-түгел болғанда, тамағың тоқ болғанда, қой бөлінбейсің, бас жұмыс істемейді көп. Менде мына сұрақ бар да, енді сіз 90 жылдардан бері бай болып келіп отқан адамсыз. Менің ағаларым болды кезінде, мына автовик болды, жағдай тапты да, бірақ кейін жағдайлар нашарлап қалды аға. Осы уақытқа шейін не көмектесті сіздің осылай, мысалы, уже ұстап тұруға, или қазіргі сол кездегі байлар мен қазіргі байлардың бір какой-то талаптары өзгерді ме, или қалай болу керек мысалы? Осы жерде психологияның рөлі бар ма мысалы да? Бұл жерде былай ғой, қараш, адамның сана сезіміне әртүрлі деңгейлері бар да. Ең төменгі адамдар, олар жалпы ақшаны бір зат ретінде көреді. Мысалы, ақшаны бір мынандай сандық ретінде көреді, бір жәшік ретінде көреді, бір физикалық нәрсе ретінде көреді да, бір сумка ақша дейді, бір чемодан ақша дейді, бір сандық ақша деп. Олардың ақшаға көзқарастары сондай бір физикалық бір үш деңгейлі трехмерный бір зат. Ол неғұрлым ол контейнер көп болса, әрине мына чемоданнан гөрі бір сандық көп, сандықтан контейнер көп, 20 фут контейнер, 40 фут одан көп. Солай ойлайды олар ақша туралы. Ол бірінші деңгей. Екінші деңгей де адамдар ақшаны ағыс ретінде көреді. Мына бұлақ келіп жатқан су, кетіп жатқан су ретінде көреді да, поток ретінде көреді. Поток ретінде ағыс, мына су ағыны ретінде көреді. Сонда түсіне бастайды. Мына жақта егер кетіп отқан су ағыны көбірек болса, мына азырақ болса, онда мына кіріп отқан ағынды көбейту керек. Тоғандарды ашу керек. Сол жағын ойлай бастайды. Ол екінші деңгейде. Үшінші деңгейде адамдар ол ағынның не екенін нетпейді уже. Олар түсінеді, мына ағынның несі шектеулі. Түрткісі болып отырған ол өзінің қабілеті. Қабілет. Өйткені мына егер ақшаны ағын ретінде көріп отқан адам, су ағыны ретінде, ол не істегісі келеді? Барып мына бұлақтың көзін ашқысы келеді да. Немесе басқа тағы бір бұлақтың ағынын әкелуге тырысады да. Ал сонда бірақ көздері қайдан болып отқанын білмейді, көзін білмейді. Үшінші деңгейдегі адам көзін біледі. Көзін біледі. Сол ағынның көзі өзінің ішінде екенін біледі, қабілетінде екенін біледі. Сонда қараңызшы, бірінші деңгейдегі адам ол нені жақтырады? Ол тұрақтылықты жақсы көреді. Тұрақтылық. Тұрақты зарплата, тұрақты не сондай. Базар точка. Екінші деңгейдегі адам ол мүлікті жақсы көреді. Ие болғысы келеді. Мәшіне ие болғысы, квартира, үй, пәтерге ие болғысы келеді. Үшінші деңгейдегі адам ол еш деңгейге ие болғысы келмейді, ол жай әр нәрсенің пайдасын алғысы ғана келеді, болды. Өйткені мына стюардың, маған мысалы айталық жаңағы, бірінші деңгейдегі адам ол біреудің столында қолданады, екінші деңгейдегі адам, о, мынау менің столым,
деп ұстап қалады. Үш адам мен келемді, мені қолдандым, жарты сағат. Тұрдым, кеттім, ұмытып қалдым. Маған стол керек жоқ. Бар ғой стол, толып жатыр ғой. Оны сатып алып қайтайым. Қолдандым, ұмыттым, бітті. Мен бірақ білем, бірақ нәрсе бар, мен өз дамуымды тоқтатпам керек. Өйткені сол қайнардың көзі, қайнар ол сол. Ол барлық жағы дәулеттің қайнары, ол мен қабілет екенімді мен білемді. Мен барлық зейінім тек қана өзімнің қабілетімді өсіруге арналған. Мысалы, пәтерде тұруды жаман ашты. Мысалы, пәтерде тұруды жаман ашты. Пәтерде тұру керек деген принцип. Ал енді қараңызшы, сонда кейбір көп адамдар, мен өмір бақи өзімнің қабілетім жөнінде көп істеген адамды, мен мына ақша келді, кетті, дәулет болды, жоқ болды, келді. Миллиард туда қызық. Ол да бір жағынан қызық, бірақ мен оларды жұмсадым, кәдімгі малай құсап жұмсадым да. Нені? Ақшамды, адамдарды емес, ақшаны малай құсап жұмсау керек. Адам ақша деген жүгіріп бастық көкетпеу керек қой, иә? Саған жұмыс, саған қызмет ету керек та, в общем, ақша деген. Келді, кетті, сол сияқты ғой, бірақ мен білем, ол ақшаның келу көзі қайда жатқан. Мен де жатқанын біліп отырмын да, сондықтан ол дәулетті адам қала береді, егер сондай көзқараста болса. Ал егер адам өзінің мына қайнарын қайдан шығып жатқанын білмесе, онда жаңағы неге тіреліп қалады да, заттарға тіреліп қалады, мүлікке тіреліп қалады. Көп адамдар, мысалы маған айтады, мына көп дәулетті адамдар неге ашылмайды қоғамға, неге сабақ бермейді деп. Мен айтамын, өйткені олардың дәулетінің қайнары ол біреудің жақсы күйеу баласы болмаған кезінде, немесе әке-шешесі дұрыс қызметте, лауазымды қызметте, немесе әке-шешесінен жаңағы не қалған, мұра ретінде жаңағы мүлік қалып қойған. Олар өйткені олардың дәулетінің қайнары өздерінде емес. Сыртта болып тұр, сондықтан олар қорқады, көз жеп қала ма, немесе біреу алып қоя ма, немесе бірдеңе болып қала ма деп қорқады да. Ондай адамдарда үрей көп, сондықтан байлыққа үрей көп. Мен мысалы бизнесмен болып жүрсем де қанша жүрдім ғой, маған биліктегілер де қанша қысым жасады, маған сонда қанша айтады, аға, тағы да жоғалтып аласыз ғой, тағы да неге не етпейсің? Мен айтамын, жоғалтсам жоғалтамын, енді ол маған не істеймін, тағы да табамын. Мәселе, мен дәулетті неден көріп отқан жоқпын ғой, жаңағы байлықтың көзін мүлікте көріп отқан жоқпын ғой. Қараңыз, аға, осы жерде әдемі бір неге сұрақ болды. Біріншісі, неге олар, менде білемді, мысал үшін осыдан 20 жыл бұрын біз бай болып, енді ол кезде біз сіздерді таныған жоқпыз ғой, сізді ол кезде неғылған жоқсыз. Анау кәдімгі сол кездегі бізге бай болып көрінген адамдар, қазір барам, әлі сондай, себебі дедіңіз, өзін дамытпаған, ол. Мен тағы екінші сізге қарап бір успокоить ететін бір нәрсе бар. Мен былай ойлаймын да, кейде былай ойлайтын. Как будто мынау кетіп қалатын ақшашы. Келіп отыр ақша. И бір кетіп қалатын сияқты да, бір уайымдайсың солшы. Оған да жауап. Ағыс тоқтап қалатын. Иә, ағыс тоқтап қалған сияқты болып көрінді. Мен сізге қарап не қалатын. Осы марғаунда қалдым да, осы 20 жыл болды, 30 жыл болды, бай болып жүр ғой деймін да бір. Біз анаған үйреніп қалғанбыз ғой, бірде бай, бірде күл, бірде шөл, бірде күл, бірде шөл. Біз енді сол модельмен көріп өстік қасымдағы адамдардың бәрін. Вот сіздерді көремін, сізді көрмін өткенде, кімді көрмін өткенде. Біз бір нендік салдыңыз ғой, конны несі бар, бір миллиардер Украинада. Ол да мысалы қанша уақыттан бері, то есть стабильный бай да болды. Вот сонда ондай несі көзі өзіңнің ішіндегі ақша табу қабілетіңді дамыту, иә? Егер адам қабілетін ішінен көріп отырса, сол қайнарын, дәулеттің қайнарын, онда ондай адамдар ішінен қорықпайды да. Әрине, мүлікті жоғалту қиын, әрине, ауыртпалы, бірақ қанша дегенмен, жаңада нөлден старт жасап кетуге болады да. Өйткені білімің ешқайда кеткен жоқ, қарым қатынастарың басқа адамдармен ешқайда кеткен жоқ. Енді көп қой активтер айта берсін. Сол кезде ауызша сұрақ қойса болады ма? Іштегі қабілет көз деп отырсыз ғой, қабілетке басымдық бердіңіз ғой. Сіздегі қандай қабілеттер сізді осынша уақыт бойы жаңағы бұлақтың көзін өшірмей келе жатыр? Күшті сұрақ. Енді қабілеттер былай ғой, бірінші әрдайым өз өзін дамыту. Әрдайым ол және де жан жақты дамыту емес. Мен егер мысалы мен мына әдебиет жөнінде, тарих жөнінде сөйлессем, мен қызық адам емеспін. Мен бірақ ол әр нәрсенің өзінің құны бар ғой. Мен мысалы әрбір мына тарихи кітапты мен ойлаймын, не мына кітапты оқиын ба, не бұл оқыған кітап уақыты, онда мына тиімділік жөнінде оқымаған кітаптың құны. Сонда мен былай өлшеймін де, жоқ, мен мына тиімділік туралы одында тағы бір кітапты оқып алайын, мына тарихты оқығанша деп. Білесің бе, бұл өмірде адам өзінің тілегеніне жетпейді. Бұл өмірде адам
өзінің ең мықты тілегіне жетеді. Өйткені қарашы, мысалы, айталық, мынау салмақты алайық, иә? Кейбір адамдар бір жағынан салмақ тастағысы келеді, екінші жағынан дәмді тамақ жегісі келеді. Ал енді маған, егер мен мына тұла бойыма қарайтын болсам, тәніме қазір, артық салмағым бар. Мен өз-өзіме сұрақ қоямын. Неге мен мына күшім жетпей ма, неге мен нетпейм, салмағым тастамайым деп өз-өзіме сұрақ қойғанда, мен өз-өзіме мынандай жауап айтып отырмын да, өйткені мен дәмді тамақты жеп, тамақтан ләззат алғанымды салмақ тастағаннан көбірек жақсы көремін. Үштеген. Ол өз санаммен келген шешім ғой, ол шешім. Егер мен мынау спортсменнің денесін көбірек жақсы көретін болсам, мен 2-3 күнде өзгеріп кетемін. Мен тамақты көп жемеймін, спортпен айналысам, сол сияқты ғой. Сондықтан бұл жерде бірінші әрдайым өзіңді дамытып отыру керек. Бір, екіншіден дамығанда, даму деген не? Ол күнделікті түрде таңдау жасау білу. Өйткені сенің өмірің ол сенің таңдау қабілетіңнің нәтижесі. Жаңа айтып отырмын ғой, сен мынадай болады, не қазір барып 2 сағат сериал көресің, не 2 сағат барып достармен сөйлесесің, не 2 сағат кітап оқисың, не 2 сағат курс оқисың, не жаңа курс, не тағы 2 сағат паркта жүресің. Міне таңдау. Соны сен барлық тілегеніңе жетпейсің, сен тек қана ең қатты тілейтін нәрсеңе ғана жете аласың. Бірақ нәрсеңе. А мынау соның бағалары. Мысалы сен курсты таңдадың ба, значит бұл уақытта сен паркке бара алмайсың. Достармен кездесе алмайсың, сериал көре алмайсың, достармен араласа алмайсың. Міне. Әр нәрсенің өзінің бағасы бар. Соны білу керек. Соны дамығанда ол даму бір, екіншіден сол дамудың бағасын сезіп, сол бағаны төлей білу керек. Аға, осы жерден бір сұрақ шығады да, сіз қазір барлық интервьюларыңыз көп шыққан, сіздің мықты қабілетіңіз анализ жасау сияқты да. Осы анализ жасау қабілеті, яғни кез келген жерде есептейтін сияқты да, мынау керек па, керек емес па деген сияқты. Бірақ бұл анализ сіздің настолько терең есептейсіз, осы қабілет сізге туа біткен бе? Немесе ол бір... Жүре біткен бе? Жүре біткен бе, иә. Қазір сұрағыңды ары қарай. Иә, жаңа, не істеп отыр бұл? Ол жаңа, өз-өзіңді жетілдіру, екінші дұрыс таңдау жасау білу, үшінші жаңа, әрекет. Әрдайым мен әрекет көп жасадым. Әр салада әрекет жасадым, әрекетті ылғи жасап отырдым. Ол сосын тағы маңызды нәрсе, ол әрине Алланың дұрыс көзі. Өйткені менің өмірімде көптеген сондай құпия, сондай ғаламат, ғажайыптар көп нәрселер болды, ғажайып. Адамның не статистика заңына сәйкес келмейді, не адамға түсіндірсең ешкім сенбейді. Сондай нәрселер өте көп болды. Сондықтан менің өз жетістіктерімде мен ойлаймын бір менің өзінің үлесім көп болғанда 10%, 20% шығар, қалғаны Алланың қолындағы нәрсе ол. Ол менің өзімнің ішкі сезімім. Әрине мен әрекет жасадым, әрине өз өзімді дамыттым, әрине дұрыс таңдау жасауға тырыстым. Әрине өзімнен қолымнан келген нәрсені істедім. Мен мынандай бір ережем бар. Мен өзімнің қолымнан келетін 99% жұмысымды істеуім керек. 1% ол Алланың қолында, бірақ сол 1% нәтижеге 99% әсер етеді. Неге, мені сұрайды, неге 99%, неге 92 емес, неге 95? Айтам, қараңдаршы, егер мен 99 жасамасам, айталық мен 90% жасадым. Сосын нәтижеге жете алмадым. Сосын мен ойлаймын, бұл Алланың маған теріс көзі ме? Жоқ, мына 9% жасамағандықтан ба? Түсіндің ба? И өз-өзімді жиі бастаймын да, мына жерде өзім жасауым керек еді деп. Мен түсінбеймін, бұл Алланың дұрыс көзі ме, теріс көзі ме. А егер 99% жасап алсам, мен білемін, мен өз қолымнан келгеннің бәрін істедім. Нәтиже болмады ма, онда Алла бермеді, значит, бұл менің баратын бағытым емес, бағытымды өзгертуім керек. Сол сияқты ғой. В общем, 90% істеп қайтып өтуге болмайды, ол болмайды. 99% істеу керек. Сосын мына талдау жөнінде. Талдау жөнінде енді бұл менің бір мінезімнің сондай сипаттамасы шығар, білмеймін енді. Мен арнайы былай дамытқан емеспін, бірақ бала кезімде көп ойланатынмын. Бала кезімде әр нәрсеге көп ойланатынмын. Сосын мен бала кезімде 7-класстан бастап па
армияға дейін, 5 жыл, 6 жыл, ылғи далада жаяу жалғыз өзім жүретінмін. Ылғи жаяу, ылғи жалғыз өзім. Сонда жалғыз өзім жүргенде өз өзіңмен әңгімелесесің, сөйлесесің, сырласасың, талдайсың. Ән айтасың, вообщем, таңертең кетесің, өзің дамытасың. Иә, өз өзіңді. Саморазвитие деген. Иә, сонда жаңа ойлау қабілет дамиды, абстракциялық ойлау қабілет дамиды. Сіз кезінде яхта алдыңыз аға. Бірінші неңіз болды? Самолеттен кейін жаңа бір самолетіңіз, вертолетіңіз, оның бәрі осындай нәрсе ме? Кезінде еле просто алып эмоция үшін алдыңыз бұл кезде? Мен айтайын, 2007 жылы 1 миллиард 150 миллион доллар таза пайда таптым. Тіпті басыма сақан. 1 миллиард 150 миллион доллар. Анау, тук айтпақшы, айта алмай қалдым деген сөз болды. 250 апаметік. Бұл таза пайда, иә? Бұл визуализация. Таза пайда. Капитализация емес, иә? Бұл таза кешім, таза аш. Нал, нал. Және бір адамның жері пашкамен қойыңызшы, қанша болады деп көрейік. Егер 100 доллар болса, бұрыш қарайын. Альянс банкі 350 миллион доллар салықты төленгеннен кейін таза пайда тапты. 350 миллион доллар. Сосын мен оны IPO-ға жасап, Лондон қаржы биржасында 720 миллион долларға 17% саттым. 720 миллионға. Мені екеуін қосқанда 1 миллиард 70 болып тұр ма? И где-то 80-100 миллиондай мен неден алдым да, Landmark деген компания болатын, жер сатып, Ағауыл деген компания, ол уақытта Халық банкінің компаниясы, 100 миллион долларға саттық қой бір жерді. Мұд 1 миллиард 150 емес, 170 миллион. Қара, 1 миллиард 170 миллион. Бұл жал қара. Бір жылдық, бұл бір жылдық пайда. Бұл жал халифаны 100 долларлық купюрамен жинасаң болмасында? Жоқ, ана бірден жерден 100 доллар купюрамен біріншісінен бірін қойсаңыз, Бұрж Халифаға биіктігі 1 миллиард. Ойлаңыз, сонда ақшаңыз болған ғой сіздің. Бұрж Халифа мал тұр. Ол мәселе, егер капитализацияны есептейтін болсақ, барлық мен қолымдағы бизнестің бағасы 5 миллиард 800 миллион болатын. Жылына тапқан пайданың салықтан кейін, бұл салықтан кейін. Бұл шығаруға болады. Шығаруға болатын ақшаны 1 миллиард 170 миллион доллар. Сондықтан сонда ақша тапқаннан кейін мен яхтаны 72 миллион долларға яхталдым. Дегенді түсінді ма? Сұрақтың мәні болмай қалды. Ол бүйтіп тұр, мәнін білмей жатып сұрақ қоймадыңшы маған деді ғой жігіттер. 32 миллион долларға самолет алдым. Қаншаға? 32 миллион долларға. Мына екі вертолет алдым, әрқайсының құны 17 миллион евро. 34 миллион евро, 40 миллион долларға екі вертолет алдым. 9 миллион евроға тағы бір вертолет алдым, ол хозяйственный вертолет, тамақ тасиды жаным. Таксамен жүресің бе? Хозяйка машина сияқты. Оны мен мына Средиземное море, орта жер орта теңізіне қойдым да, соны мен ойладым, мынау Қызыл теңізге, Орта теңізге, сосын Карибка болады. Гонконгке мен ойлаған екінші тура сондай қоям деген. Өйткені мен жақсы көретін Аляска, Сибирь, сол жақты зерттегім келеді да, сондықтан мен ол жаққа Ice Class деген яхта алам деп жүргенмін. Ice Class деген ол мұзды жара. Қазір кім? Тинькофф алған ба қазір? Иә, сондай. Сондай қоям деп жоспарлап қойған. Сосын мен не алғам? Boeing Business Jet, BBG 70 4 миллион доллар тұрады, дәу самолет. Оны уже контрактын қойып, дайындап қойғам. Міне, соның бәрін есеттегенде 200 миллион доллар. 200 миллион доллар. Әлі миллиард бар бачты, е? Әлі бір миллиард. Мәселе бұлай қой, ол ақшаның кірісіне қарай талтаңдау керек қой. Екен мен кезінде ойладым, мыналарды вообще жұмсауға мүмкін емес қой. Енді мысалы маған айтады, кейбір адамдар деді, аға сол кезде нетпедіңдер, қайырымдылық жасамадыңыз ба деп. Қайырымдылық мен көп жасадым. Ол кезде кем деген жылына 5-6 миллион доллар тек қана қайырымдылыққа жіберетінмін. Бірақ одан да көп жіберуге болатын еді, бірақ ол уақыттағы сана-сезім басқа қоймаймын. Мен ол уақытта барлық көздегенім, талабым, ынтам ол бизнестің түбін түсіру. Өйткені мен ол уақытта ойлайтын бизнес ол спорт сияқты. Неғұрлым көп саның көп болса, соғұрлым кереметсің. Болды. Сол сияқты ғой, мен ол уақытта ойлайтын тек қана тиімділік болатын. Тиімділік. Сол әр нәрсенің өзінің орны болады. Сіз кейін аға бір сөзіңді айттыңыз ғой, ақша тауып жіберіп шаршап кеттім дегенше.
Жоқ, мәселе шаршағанда емес. Мен айтқаным, мына стадион сияқты ғой бұлай. Мен стадионды бір айналып шықтым, миллиардтан асып кеттім. Енді осы стадион қайтадан жүгіріп маған қызық емес. Құрсы қызық емес. Қайтадан миллиард, маған айтты, тағы да миллиардер болғыңыз келе ме дегенде, мен айттым жоқ. Қайтем оны, мен білем не болатын, қалай болатын, қайтем оны. Артық ақша керек жоқ. Бұл жерде тиімділік ақшаға да жұмыс істейді. Мысалы, бір деңгейге жеткенше дейін тиімділігің сен артып тұрады. Асқаннан кейін тиімділігің төмендейді. Сен сол ақшаның құлы болып кетесің. Сен өзіңе, жаныңа үрей пайда болады. Өзің бостандықтан айырасың, іштеңе істей алмайсың. Ақырынсыз ешқайда шыға алмайсың. Жаныңда ылғи жүрген адамдар, олар сырттан келетін адамды ешкім жолатпайды. Сен бір жасанды дүниеде жүрген сияқты боласың да? Жасанды әлемде, иә? Иә, жасанды әлемде. Мен сонда мынандай бір елестейтінмін, мына аралардың несі, маткасы бар ғой. Ара не құмырсқалардың, сол сияқтысың. Сен саған бәрін жасап беріп отырады ғой. Вообще ештеңе уайымды, вообще істемейсің. Жейтін тамағың істейтіндер бәрі уже парикмахерің келеді үйге, өзі не шашты қырқады, тамағың дайын, мынандай тамақ, мынандай, мына машинаң любой. Қазір не Мальдивке барамын десең, барасың да самолетке отырасың VIP-пен. И сразу Мальдив, ешқандай пересадка ештеңе жоқ. Вообще сондай болып кетесің да. А бірақ ол кезінде мен мысалы мына неде Жібек жолы көшесіне барып сонда армандайтынмын. Жай өзім жалғыз өзім келіп мына суретшілердің сурет салғанын көріп, ана адамдардың гитар тартып отырғанын тыңдасам, ой шіркін мына ахранасыз өзім деп сондай арман болады. Талай адам арманын істеп жүрген ғой, иә. Иә. Сосын адам мына өзінің ерлік несін жоғалтады екен, дәмін. Былай болады да, мысалы мен бір күні яхтада жүргенімде, яхтада 21 адам обслуживающий персонал болды. Қызмет етеді, да? 21 адам. Повармен бар, капитаны бар, моряктары бар, ол жерде подводниктер болды. Менде үшкені яхтада не подводный лодка болды, су астында жүретін қайық болды. Подводниктер болды, неше түрлі сонда, 21 адам. Массажист, бәрі болды, короче. И сонда ойлаймын, мен мысалы жылына осында келем. Ну, көп болғанда бір 4-7, 6-7 өткіземін яқтыда, бір жарым ай. Қалған уақытта кайфовать ететін 21 адам ғой. Олар, мен оларға керемет қыруар ақша төлеймін. 5 жылды отельде тұрады, яқтыда тұрмаса. Еще жаңа отпускылар тағы бар олардың. Еще жыл сайын жаңа морелі жүреді. Суға түсем де суға түседі. Вообще кайфовать етіп жүрген солар мен емес. Сонда мен ойлаймын, бұл яқты менікі ма, жоқ бұлардікі ма? И сондай өзіңнің сондай ие ретінде, бір нәрсенің иесі ретінде дәмін жоғалтасың да өмірдің дәмі кетіп қалады екен. Ақшаның құнын білмейсің, заттардың құнын білмейсің. Ошын сондай болып қалады екен. Жалпы Марғұлан аға сізге Алла разы болсын. Рахмет, бұл келгеніңіз үшін де бөлек. Жалпы мынау қазақ тілінде миллиард суда обычно бізде непонятный адамдар айтады, бұл жерде шынымен де өзінің миллиарды болып айтқан адам мен естімеппін қазақ тілін. Бар шығар, сіз ғана айтып жүрсіз ғой, болды. Қалған кісілер айтпайды. Мынау қазақ тілді сана сезім, бұл жерде біздің қандастарымыз бар, басқа жер ауыстырып келген, мысалы орыс тілін қатты түсінбейтін. Одан мынау біздің оңтүстіктің қазақтары бар. Бұл кісілерден көбісі қазақ тілінде контентті көреді. Мынау көргендеріңіздей, мынау миллиард доллар, 100 миллион доллар, бұл мәселе ол ақша емес. Мәселе вот сондай өмірді сүруге болады деген принциптермен ашып жүргеніңізге рахмет. Тағы да қосатыным, бұл жерде былай ғой. Мен өзі ауылдан шыққан кезінде қой баққан қазақ мектебін бітірген адаммын. Сондықтан бұл жерде өздерінде ешбір бір кемшілік сезінбей, кем сезінбей, мен бұған жете алмаймын деген ол, мысалы мына менталдық түрме деймін мен. Менталдық түрмеден шығу керек. Ең бірінші өздерінің мына менталдық түрмелерінен босанып шығуларын керек. Ол бірінші нәрсе. Екінші нәрсе, неғұрлым сіздер төмен жағдайларың төмен болса, соғұрлым сіздің мына жиналған күш қуаттыңыз мықты болады. Өйткені пружина сияқты ғой. Қатты атады. Ол екінші нәрсе. Үшінші нәрсе, мен әрине қазақ тіліне жанашырмын ғой, бірақ дегенмен орыс тілін міндетті түрде білу керек, ағылшын тілін міндетті түрде білу керек. Және қытай тілін меңгеріп алсаңыз мүлдем жақсы. Бұл жерде былай. Мен көп жастарға айтатын былай ғой, былай патриотизм ол бизнестің жауы. А
А бизнес патриотизмнің досы. Бірінші досы, да? Бірінші досы. Неге үйдеп айтам? Өйткені маған көп жастар келеді, әсіресе мына қазақи жастар ылғи неше түрлі жоспармен келеді. Қазақстанды көтеру, Қазақстан ауыл шаруашылығын көтеру, қазақтардың мәдениетін көтеру, бәлінше-бәлінше. Мен сонда солардан сұрам, бұл жерде бір жапырақ, бір парақ ақша, не ақша туралы не жоқ қой, сен бәрі көтеру, керемет қылу, мына барлық жақсылыққа болысу, жамандыққа күресу. Ол деген бизнес. Бизнес план емес қой. Иә, сенің ұмтылысың, талабың, иә, белгілі, бірақ мақсат нақты қаражат мақсат болу керек. Қаражатпен белгіленген мақсат болу керек. Өйткені әрбір мақсаттың өзінің өлшемді несі болу керек. Өлшелатын нәрсе болу керек. Иә, сен өзіңе, өзіңнің мақсатқа бара жатқан жолыңды өлшей алмайтын болсаң, сен мақсатыңа жете алмайсың. Сондықтан оны өлшейтін нәрсе ол қаражат, ол шақырыммен өлшемейсің, ол сантиметрмен өлшемейсің. Сен қаражатпен оны өлшейсің. Сондықтан міндетті түрде талабың қандай болсын, бизнес планда айналайын тек қана қаражат туралы, қайдан ақшаны аласың, қайда саласың, қалай табасың, соны түсіндіріп беруің керек. Ал уже қаражатты тапқаннан кейін өз пайдаңа сен патриоттардың бәріне қаражат беріп Қазақстанның бәрін көтерсің деп ешкім саған қарсы айтпайды. Сондықтан бизнес ол патриотизмнің бірінші досы, а патриотизм бизнестің бірінші жауы. Өйткені егер сендер мына бизнесті жасағанда тиімділікке қарамай, пайдасына қарамай қазақты жақсартам десеңдер, айналайындар, сендер не қазақты жақсарта алмайсыңдар, не өз бастарыңды асырай алмайсыңдар, қайта әлек боп, мына қазақ ұлтына әлек боп не боп жүресіңдер. Керемет. Сондықтан мен айтарым, еш бір қандай ауылда жүрсеңдер де, бір керемет бір үй төрген жерде жүрсеңдер де, ол сендердің қаншалықты алысқа баратын көрсеткіш емес. Қазір любой жерден көтеріліп шыға аласыңдар, любой жерден, любой тесіктен шыға аласыңдар. Ол бір қазақ тілі өте дұрыс, қазақ тілді сөйлеу керек, бірақ орыс тілін жетік білу керек, ағылшын тілін жетік білу керек, қытай тілін білсеңдер одан сайын керемет жақсы болады. Және ол адамдардың арасындағы қарым қатынас үшін тіл керек, ал мына қаражатпен өзің арасында араңдағы қарым қатынасты қаражатпен сөйлесу білу үшін, ол үшін мына тиімділік заңдарын білу керек. Және мен проблемаларды шешуді үйренемін. Сондықтан егер сендер кез келген жерде наемды жұмыс істеп жүрсеңіздер де, естеріңде болсын, сендер өздерің үшін істеп жатсыңдар. Сендердің өздеріңнің репутацияларың үшін істеп жатсыңдар. Өйткені ертең фирмадан шыққанда сендердің репутацияларыңа қарай, сендердің тарихтарыңа қарай жаңа мансап немесе жаңа бизнес ұсынады. Иә, өткенде айтқандай, ана шлагбаум сатты, қазір осы комнатадағы бүкіл тиындарды жинаған кезде өзі жаңа мүмкіндік ашылады деген сияқты, осы жұмысты әлемдеп істеп көрді. Негізі, иә, уақытымыз да таяп қалды. Ең ұзақ шығарылым болған сияқты, иә? Қазақтарға микрофон берсе тоқтата алмайды. Қуаныш мырза, енді әр бағдарламаның соңында біз жаңағы сыйлық бар. Несі бойынша бұл бағдарламадан кейін көргендер не істеу керек? Не бересіз? Йо, вообще бар ғой, мен білмеймін қазір. И даже Марғұлан ағаның кигенін көрсетейін. Мен солай ойлап отырмын, иә, шынымен, как бы, я сам как подарок дегендей. Марғұлан ағаның өзі кигенін өзі бір үлкен сыйлық сияқты, просто мынандай болсыншы, қазір просто кайфап айтады, скорее всего, мынаны бір рет көргеннен түсінбейді, толық мағлұмат алмайды, 3-4 рет көргеннен кейін бір пост жазса, көрсінші, бұл жолы біз үшін емес, просто өзі үшін жазасын. Қаласа бөліседі, қаламаса бөліспейді, бірақ Марғұлан ағаның кез келген сұхбаты бөліспеуге мүмкін емес. Ол өзі вирусный адам ғой, жақсы жағынан бәрін не қылатын. Сондықтан да Марғұлан ағаның өзі подарок сияқты болды. Просто қандай осы моментте болайық, как наслаждаться этим. Қатты ұнады аға, рахмет, алла разы болсын. Сізге ұнады ма аға, қалай болды? Все нормально, бәрі ұнады. Передача как передача десеңізші, бұдан да несін көргенбіз десеңізші. Жоқ, мен бұл жерде былай ғой, жалпы былай білімен бөліскенім маған ұнайды негізі. Және бұл жерде былай ғой, бұның бәрі шет жағы ғой, ар жағы көп тұнық, көп біліп жатырда. Өйткені мен өзім зерттеу жасаймын ғой, сонда зерттеу жасағанда өзім керемет рахаттанамын да, ана зерттеу жүргізгенде ойлаймын, мына өйткені көрінбейтін мынау байланыстар табылады да, ойлайсың, мынау мынадан шығады, мынау мынадан шығады, мына әкеп мынаған соғады екен, мынау өйтсең бүйтсе екен, сөйтіп жіп тарқатқандай шетінен жатып отырсаң, қызық бұл дүние, бұл әлем өте қызық жаралған нәрсе. Сондықтан осыны тармақтарын шешіп, жолын іздеп табу, ол бір қызық
керемет, өзімді қызықтыратын нәрсе. Ал енді артынан еретін адамдар болса, әрине мүлдем тамаша. Егер осы жерден көрген болсаңыздар, негізі мынандай сабот Марғұлан ағаның өзі платформасы бар, төменде мына сілтемесін қойып қоямыз. Сол сілтемеге алып, подписка өзі қатты қымбат емес, $19 мен қателеспесем. Мен ол кісі неден аламын? Көрем, төмендегі сілтемеге өтіп, жалпы эффективность, продуктивность жаңа Марғұлан ағаның көп нәрсемен көп ойлар иә. Ол жерде бәрі бар айтылған. Айлық подписка, в принципе, байқамы естімеген шығарсыздар. Ол төменге өтіп, Марғұлан ағаның несінен платформасынан айлық подпискаларын алып өсіңіздер болады. Керемет нереальный контент. Мен шынымен де көп не алатын жердім де. Рахмет. Сондықтан оған бір не енді. Осымен, құрметті оқырмандар, бүгінгі бағдарламамыз тәмам. Барлықтарыңызға рахмет, көргендеріңізге рахмет, келген Марғұлан ағаға рахмет. Келесі бағдарламада жүздескенше, сау болыңыздар.